Сондықтан бүгін осы тақырып бойынша баяндама жасайтын Сәрсен бен Үмбетхан Қуандықұлы, философия ғылымдарының кандидаты, Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің кафедра меңгерушісі. Сізге көп-көп рахмет, Үмбетхан Қуандықұлы, сөз өзіңізде. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, сіздерге біріншіден алғысымды айтамын, осындай жаңағы өзімнің ойымды, ұсыныстарымды өзімнің осы ғылыми ортадағы әріптестеріміздің, ұстаздарымыздың алдында бөлісуге сондай мүмкіндік беріп отырған осы сіздерге алғысымды айтқым келеді бірінші. Енді жаңа Гүлжихан Жұмабайқызы өзіңіз айтып кеткендей, бұл өте күрделі тақырып. Шынымен де қарайтын болсақ, қазіргі уақытта осы мәселені біз мемлекет тарапынан көңіл бөлініп жатыр. Енді бұған дейін де көңіл бөлініп келді әрине. Кешегі 90 жылдан кейін, тәуелсіздік алғаннан кейін біздің тарихшы ғалымдарымыз, әдебиетші ғалымдарымыз осы бағытта үлкен зерттеулермен айналысып келе жатыр. Мен мына былтыр осы өткен жылдан бастап президенттің тапсырмасымен осы ашаршылық, қуғын сүргін құрбандарын ақтау бойынша үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Ақтөбе облысында осы 16-50 жылдардағы кешегі кеңес үкіметінің жазалаушы отрядтарының қысымының салдарынан сыртқа қоныс аударуға, басқа елге қоныс аударуға мәжбүр болған осы біздің азаматтарымызды зерттеу бағыты бойынша өзім жетекшілік етемін осы топта. Енді менің ұстазым философия ғылымдарының докторы профессор Әзімбай Асарұлының бір баяғы аспирант кезде айтатыны бар еді, философияның есігін сығалап жүрсін деп. Сол сияқты тарихтың есігін сығалап жүрміз. Әрине мен өзім ойлаймын, осы ғылым саласында жүргеннен кейін осы тақырыпқа көңіл бөлу, қолымнан келгенше осы өңірлердегі ашылмай жатқан, зерттелмей жатқан жаңағы мәселелерді тауып, деректерді тауып ғылыми айналымға енгізу, ол менің өзімнің бір жағынан азаматтық борышым деп есептеймін. Тарихшы ғалымдарымыз айтқан, осы еліміздегі маған арнайы ұсыныс айтқан ғалымдар ол тарихшылардың ішінде осыдан 3-4 жыл бұрын осы Ақтөбе өңіріндегі ұлт азаттық көтеріліске қатысты деректерді қараулары керек, шығару керек деп шынымен де осы да ой салды. Осы бастан бастап мен осы мәселеге көңіл бөліп жатырмын. Енді мына бала кезімізде әжелерімізден көп еститін едік үлкен кісілерден, бірақ енді өкінішке орай ол кезде баламыз, бірақ ашаршылық жөнінде сол кезде шынымен де халықтың үлкен бір қиындықты басынан өткізгендігі белгілі, сол кезден ақ белгілі. Енді мен бұл мәселеге өзімнің ойым қандай, жалпы пікірім қандай, мынау мұрағаттардағы деректердің негізінде қандай жалпы ойлар туындап жатыр. Енді менің бір байқағаным, бұл тақырыпқа бізге мынау отандық қазақ философиясын зерттеуші ғалымдарымызда атсалысу керек сияқты. Себебі мынау философиядағы еркіндік мәселесі бар, өмір сүру мәселесі бар, мынау философияда бағыттар қалыптасты ғой, тарихи деректерге қатысты мынау философиялық тұрғыда қарау бар. Осылардың барлығын қараған кезде осы кезеңдегі мынау ашаршылыққа қатысты, сол кезде енді ашаршылықтың ар жағында үлкен мәселелер бар, мен қазір бұны айтамын. Әсіресе мынау репрессияға байланысты, біздерде мынау қуғын сүргінге ұшыраған кезде сталиндік тек қана үлкен тұлғаларды ғана айтамыз, шын мәнінде осы тұлғаларды шығарған халықтың өзі ғой, қоғамның өзі. Ал сол қоғамға қалай саясат жүргізді, осының барлығын бізге мәлім болып отыр. Осы жөнінде мен қазір сіздерге өзімнің ойымды айтқым келеді. Енді мен мына 31 мен 33 жыл деп алып отырмын. Бізге жалпы сіздерге белгілі, кешегі мынау 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілістен кейін ашаршылық орын алды. 20-21 жылдары бұл кезде де шынынан де біздің халқымыз көптеген адамдарынан айырылды. Ал енді 31-33 жылдардағы ашаршылықта бізге халыққа өте ауыр тиді. Шынын айтқан кезде тіпті кішкентай сәбилерге дейін үлкен жапа шекті. Енді мен мынау өңірдегі архивтің деректерін қарайтын болсақ,
31-ші, 33-ші жылдары ашаршылықтың салдарынан бір ғана мысал Ақтөбе облысының өзінде мына көп деген бала ата-анасынан айырылды, көп деген ата-ана кішкентай сәбилерінен айырылды және әрбір ауданда сол кездің өзінде мысалы балалар үйі ашылған. Бір дерек бар, мына бір ғана Ырғыздың өзінде 1000-ға жуық бала қайтыс болған халықтың арасындағы дерек. Ал осыны мұрағат деректерімен қараған кезде шындыққа сәйкес келеді. Мысалы 1933 жылы бір ғана қаңтардың өзінде Ырғыз ауданы орталығында балалар үйінде мысалы 100 бала қайтыс болған. Ауруханаға түскен 60 баланың ішінде 46 бала қайтыс болған. Соның ішінде Өтебай Ханахин ағамыз болған. Өтебай Ханахин ағамыздың естеліктерінде жаңа айтады өзі, 60 баланың ішінде 46-сы шетінеп кеттірейді. Сонда деректе ол растап отыр, мінекей қарасақ. Енді бұл жердегі мәселеге енді біз көптеген жан жақты қарауымыз қажет. Әрине ғалымдар бұған қарап жатыр. Енді мен өзім ойым жалпы таза, мына сіздер көріп отырсыздар, бұл енді мен өзім қарап отырған облыстық мұрағаттағы жеке істер, делолар, жаңа қорлар арнайы және бұдан да бөлектер бар. Енді осы құжаттарды қарағаннан кейін бұл туындап отырған ой. Енді менің өзімнің пайымдауым бойынша жалпы осы кезеңдегі ашаршылықтың орын алуына тікелей себеп болған мынадай мәселелер: бірінші, байларды табу ретінде жою саясатын жүргізілуі. Енді осы байларға келетін болсақ, 1928 жылы Қазақстан бойынша өңірлердегі ірі байларды мал мүлкін тәркілеу саясат жүргізді. Енді бұл жердегі мәселе сол кездегі мынау партияның отырыстарында айтылады, байларды тап ретінде жойып, яғни оларды жоюда біз революциялық сипаттағы шараларды қолдануымыз керек деген кәдімгі шешімдер қабылданған. Енді бұл байларды жою бізде неге әкеліп тұреді? Шынымен де ол кездегі байлар ол кімдер болды? Сіздер білесіздер, мынау хандардың заманында қазақ қоғамындағы тұлғалар институты бұл біздің жалпы дәстүрлі қоғамның ішкі құрылымын айқындап отырды, сақтап отырды. Байлардың, батырлардың, жыраулардың институты осы хандық билік жойылғаннан кейін ол жойыла бастады. Біздің осы отаршылдық заманда еліміздің тұтастығын, жерімізді белгілі бір деңгейде қорғап қалуға үлкен себеп болып отырған олар сол кездегі байлар болды, қазақтың байлары болды. Енді ол жерде байларды жою әрине қоғамды өзгерту. Қоғамды өзгерту деген кезде ең бірінші оның шаруашылығын өзгерту. Ал шаруашылықты өзгертудің неге әкеліп тірейтінін бізге белгілі, осы кезеңнен біз көріп отырмыз. Енді бұл жердегі біздің алдымызда тұрған міндет, не себеппен қазақ халқы жалпы көшпелі мал шаруашылығымен айналысты? Мұның үлкен себептері бар. Бірінші, территорияны қорғау. Екіншіден, біздің мынау табиғат жағдайы бар, табиғат жағдайы. Табиғат жағдайы болған кезде, мысалы біз өңірлер зерттеп барған кезде, бір аймақтарда тіпті жыл сайын мына шөп шабуға келмейді, екі жыл сайын, яғни жердің мынау құнарын сақтап отыру бар. Осылардың барлығын есептеп қараған кезде, ол көшпелі шаруашылық деген нәрсе, ол табиғаттың, уақыттың, тарихтың жағдайының талабынан туындап отырған нәрсе. Ал енді осы кезеңдегі байларды қарайтын болсақ, бұлар патша билігімен белгілі бір деңгейде келісімге келе отырып, жалпы елдің шаруашылығын халықты айналасына топтастырып отыр. Енді отаршылық заманда білеміз, жалпы неше түрлі ол кезде саясат жүргізді. Ең бірінші нәрсе, мына қоғамды елді тұтастай өзіне бағындыру үшін міндетті түрде оның жаңағы қоғамның негізін сақтайтын институттарға өзінің билігін жүргізу керек. Ал осы 19-20 ғасырлардағы біздің байлардың ерекшелігі, жалпы осы біздің қоғамдағы интеллектуалдық мүмкіндіктер сақтап отырды. Бұған біз дәлел ретінде мысалы Құнанбайды айтуға болады. Мәшһүр Юсуп Көпеевтің шығармасында жазған өзінің мына қажылыққа барған діни кісілер жөнінде, Құнанбай бастаған мына Ақтөбедегі Досжар хазірет бар, 120 адам болып қажылыққа барып мысалы Меккеде тақия үй салдырды. Ал осы кісілердің барлығын қарайтын болсақ, жалпы осы діни тұлғаларымыз, сол кездегі байлар, осы алаш интеллигенциясы қалыптасуына тікелей себеп болған адамдар. Мен мына облыстық архив мұрағаттарын қараған кезде 28 жылы
mal mülkü tәркіленген байлардың жеке істерін қараған кезде оларды ең бірінші кінәлайды, осы алашорданың қызметіне қолдау көрсетті. Шынымен де мынау қазақ газетін жаңа қаржыландыруға, сонымен қатар алашорданың отрядтарының жаңа қамтамасыз етілуіне үлкен үлес қосқан. Бұған бір дерек ретінде айтатын болсақ, мысалы Ырғыз ауданында 19 жылы Байғабыл деген кісінің асы беріледі. Соның сол кісінің баласы Қабылбай 300 үй тіккен. 300 үйге әрқайсына бір қойдан сойған, үлкен сыйлы қонақтар шақырған, еліміздің түкпір-түкпірінен келген сыйлы адамдар, ең бірінші келген осы алашорданың өкілдері, әсіресе мына Торғай, Ақтөбенің бүкіл аудандарынан келеді. Сонда мына Ырғыз ауданындағы Ақтөбе өңіріндегі алашорданың жасақтары таныстырылған. Бұл кәдімгі деректе табылып отыр. Енді осы кісілер, мынау Темірбек Жүрген әкесі бар, Қара деген кісі, Жүрген Қара деген кісі бай болған, мектеп салдырған кісі. Осындай тұлғалардың барлығы кешегі 28 жылы мынау мал мүлкі тартып алынып, отбасымен мынау Қарқаралыға жер аударылды. Қазақстанның солтүстік, мысалы Петропавл, Павлодар, Атбасар, Көкшетау өңіріндегі байлар отбасымен Ақтөбеге жер аударылды. Енді бұл кісілердің қазір мен жаңа тізімдерін көрсетемін сіздерге. Осы байларды жойғаннан кейін ең бірінші мына қазақ қоғамында қарсылық күшейді. Түрлі мынау жаңағы қоғамды екіге бөлу саясат жүрді ғой, бай кедей деп бөлу. Жүсіпбек Аймауытовтың Мағжанның ақындығы атты шығармасында айтады, жалпы дәстүрлі қазақ қоғамында жаңағы ру ақсақалға бағынған қоғамда бай кедей деп бөлінбейді деген, яғни ол кісінің айтқаны бар. Шынымен де қарасақ, түрлі жаңағы сондай бір құйтырғы саясатын жүргізгенімізді байқаймыз. Енді мына қазақ қоғамы үшке бөлінді. Бірінші бөлді арнайы большевиктер, батырақтар, кедейлер, орта шаруалар деп, екінші бай кулактар, үшінші үлкен байлар. Енді мен бұл жерде айтатыным, жаңағы байқап отырғаным, мысалы біздің облыстық мұрағаттағы кездесіп отырған деректе 1927 жылы мынау өлкелік комитеттің отырыстарында осы тұлғаларды әлсіретуде, жоюда арнайы дайындалған жасақтар құрыла бастаған, және қару алдырған, жаңағы алтынға дейін оқ дәрі алдырған мысалы деректер бар. Енді қазір бұны сіздерге көрсетеміз. Осы байларды жою саясаты жүргізілді. Сосын мына менің бір байқағаным, содан кейін біздің қоғамдағы ұғымдар бұрмаланды. Мысалы, атқамінер деген ұғым бір жаңағы сол кездегі бір көз ашық адамдарға бір жала ретінде жабылды. Атқамінер деген. Міне осындай жалпы мәселелер, жаңағы ұғымдарды біз арашалауымыз керек, анықтауымыз керек. Бұл жалпы тарихта не үшін қолданылды? Қазақтың байлары кімдер? Бұл жалпы біз бай деп кімді айтамыз? Байдың рөлі қандай? Былай қарасақ, шаруашылықты өмірді барлығын білетін адамды біз енді тарихта дәулет иесі деп айтамыз ғой. Осындай нәрселер жалпы үлкен мәселе туындады. Енді екінші мәселе, мынау ашаршылықтың орын алуына себеп болған жергілікті халықтың шаруашылық жүргізу тәсілдерінің ерекшеліктерінің тәжірибелерін ескерілмей, серіктік кооператив, артел, колхоздарды құрылу. Мынадай дерек қолыма түсті. Ақтөбе облысының мұрағатында 30 жылы Голощекин мына арнайы хат жолдаған, сонда айтқан, мынау серіктік колхозды құру, колхозға дейінгі серіктікті, жаңағы кооперацияны, артельдерді құру, бұл бірінші жаңағы колхозға дейінгі байларды жоюдың амалы деген кәдімгі деректері бар. Міне осылардың барлығы айналып келген кезде біздің онсыз да кешегі мынау 16 жылғы ұлт азаттық көтерілістерден қиналып әбден әлсіреген елді титықтатып жіберді. Үшінші нәрсе, ауылдарды күштеп астық дайындауға мәжбүрлеу. Мына Мұстапа Шоқайдың айтқаны бар. Ең бірінші астық дайындау үшін суармалы жерлерді дайындау керек. Соны қарап тексеріп алуымыз керек деген. Шынымен де қарасақ, Мұстапа Шоқайдың айтқаны бар. Жалпы халықтың күнкөруі ол өзіне өзі жарайды, өзіне өзі жетеді, қамтамасыз етеді. Ал егер біздер осы бұрынғы мың жылғы шаруашылық тәжірибелерден бас тартып, аяқ асты
жаңағы астық дайындау науқанына көшетін болсақ, түбінде бұл халықты басқа елге тәуелді болады деген Мұстафа Шоқайдың сөзі бар. Шынымен де қарасақ, осы ет дайындау, астық дайындау науқаны халықты үлкен шығынға ұшыратты. Мысалы, Әлихан Бөкейхановтың өзі Шербина экспедициясына қатысқаннан кейін іргелі энциклопедиялық еңбектер жазды. Сол кезде Әлихан Бөкейханов мынау біздің жеріміздің, еліміздің қай жері мал шаруашылығына ыңғайлы, қай жері егін шаруашылығына ыңғайлы, соның бәрін ол кісі анықтап кеткен болатын. Шынымен де большевиктер осыны ескерген жоқ. Мысалы, астық шықпайтын жерге күштеп астық еккізді. Ал енді осыны халық білет. Мысалы, Ақтөбе облысының Ырғыз, Шалқар, Байғанин аудандарында ол егін егу өте қиын. Өйткені жерлердің көбісі құмақ, және мына серіктікті құрған кезде бір серіктікте 14 адамнан болды, 14 отбасынан. Ал 14 отбасыға 150 гектар, 100 гектардан астық егуге жер бөлінді. Бұлай қарасақ, мысалы мен қазір есептеп қараған кезде, қазір техниканың өзі күніге 20 гектарға үлгер алады. Ал енді 150, 100 гектар жерге астық егу, ол өгіз соғамен, бір ғана атпен ол мүмкін емес бұлай қарасақ. Және ол жерде климаттың ерекшелігі, қар кеткеннен кейін тез мысалы ыстық басталады. Осылардың бәрін қараған кезде астық ала алған жоқ халық. Ал енді жергілікті адамдар, ол астық бәрібір биыл шықпайды, оны біз сақтауымыз керек деп, жаңа үйінде ұстап отырған адамдарды астық еккен жоқ, жаңа соған қарсы болды деген сияқты жаламен ол кісілерді қудаланып кеткен. Осындай деректер кездеседі. Енді бұл жердегі бір мәселе, мен мысалы өзім деректермен, халықтың ішіндегі деректермен салыстырып қараған кезде, мына байлардың мал мүлкін тәркілеген кезде, ірі байлардың ірі қара малдары 500-600 деп көрсетілген. Ал шын мәнінде ол кісілерде 3000-дай жылқы болған мысалы, сондай байлар бар. Ал енді осы мал қаяққа кетті деген сұрақ туындайды. Ана партия отырыстарында тартып алынған малдың 70% осы кедейлерге, шаруаларға бөлініп беріледі дейді. Ал кедейлерге, шаруаларға бөлінген малдарды қарайтын болса, бір ғана серіктікке 14 адамнан, 12 адамнан құралатын 2-3 ірі қарадан 7-8 қойдан бөлінген мысалы. Ал енді соның өзін қыста ұстай алмай, жаңағы айырып қалғанда мысалы серіктер бар. Енді осылардың барлығы айналып келген кезде қайтадан жаңағы халықтың қарсылығын туғызды. Содан кейін 29-30 жылдары жаңа көтерілістер орын алды. Үлкен, бұны шаруалар көтеріліс деп атаған, ал шын мәнінде бұл үлкен ұлт азаттық сипатта көтерілістер болды. Енді төртінші мәселе ұлт зиялыларының байлар мен діни тұлғалардың қуғындалуы. Сол кезде мысалы жаңа мен айттым, біздің негізгі қоғамдағы мемлекеттегі үлкен институт бұл сол кездегі мешіт медреселердің қызметі. Мынадай деректер бар. Жаңағы 25 жылдан бастап осы байлардың, діни тұлғаларының тізімдері жасақтала бастаған құпия түрде. Мысалы, Ақтөбе облысы бойынша біздің есептеуіміз бойынша 600-ге жуық діни тұлғалар бар. Ал енді осы кісілердің жаңағы тізімдері жасақталып, мына сол кездегі мына большевиктердің сөзімен айтатын болсақ, саяси портреттер жасақталған. Алдын ала осындай жаңағы көтерілістер болатында дайындалды. Сол кездегі мына большевиктер арнайы қандай тұлғалар бар, қай жерлерде осы тұлғалардың бірігі басым, қай жерлерде осы алашорданың қызметі жаңа жақсы жұмыс жасап жатыр, отрядтың жасақтарының жаңағы саны қай жерде басым, осылардың барлығы алдын ала зерттеліп отырған. Келесі мәселе, мына большевиктердің елдің жағдайын жетік білетін қоғамды ықпалды адамдардың сайлау құқығынан айырып шеттетіліп отыруы. Енді бұл жерде мынадай ой туындайды. Мынау қоғамды өзгертудің ар жағында, құрылымын өзгертудің ар жағында мына мемлекет есі халықтың еркіндігін еркін шектеу жатыр. Ал еркіндігін шектеу бірінші ұлт зиялыларын айыру және ұлт зиялыларының еркіндігін жою саясаты екендігін біз осы жерден көре аламыз. Алтыншы, жазалаушы отрядтардың қысымы. Бірнеше отрядтар құрылды. Мынау әсіресе осы 28-30 жылдары үлкен белсенді қызмет атқарған бұл коммунист жасақтары. Бұлай қарасақ, аты коммунист жасақтары болғанмен, оның ішінде кәдімгі осы
бас көтерген адамдарды жоюға дайындалған сондай үлкен бір топ болған. Мысалы, Шалқарда темір жол мысалы сол сырттан енгізіп арнайы жаңағы адамдар дайындаған мысалы қарасақ. Енді келесі 7-ші Алашорда бөлімшелерімен көтеріс орын алған аймақтарын қатаң бақыланып отыру. Мынадай дерек кездесіп отыр. 30-шы жылы мына Ақтөбеде темір жол басшылығынан 26 вагон сұраған, сонда былай деп жазылады, 1000-ға жуық адамды ұсталған, басқа жаққа аудару үшін сол вагонды дайындау керектігі тәртіп тапсырма берілген. Міне осылардың барлығын қарайтын болсақ, бізде мінекей осы елді асырап отырған, халыққа бағыт беріп отырған адамдардың қуғындалуы, атылуы, 30-шы жылдар көтеріске қатысқан адамдардың және мына басқа жаққа жер аударылуы халықтың осындай күйге ұшырауына үлкен себеп болды. Келесі нәрсе мына астық дайындау, ет дайындау науқаны өте асыра сілтеушілікке айналып кеткен. Осы темір жолдан шалғай жатқан аудандарға кезінде асығып жатқан ауылдарға астық жетпей қалған, көмек жетпей қалған. Ол туралы деректер бар. Осылардың барлығын қараған кезде мінекей шырменде халықтың осы ашаршылықтың салдарынан еріксіз босқынға айналуына үлкен бір себеп болғандығын біз көреміз. Енді екінші соңғы менің өзімнің ойым, енді бұл айтылып жүр, қуаңшылықтың салдарынан жаңа астықтың қиын аймақтарына өнім болмауы және басқа да себептер. Жалпы осындай себептер деп мен өзім байқап отырмын құжаттардан. Енді менің жаңа қарап отырған, қазіргі қолыма түсіп отырған деректер осы Ақтөбе облысының мұрағатында құжаттар. Әрмен қарай енді осы еліміздегі басқа өңірлердегі, көрші елдердегі архивтерге бару жоспарда бар. Енді әрмен қарай осы біздің бағытымыз тереңдей береді деп ойлаймын. Байларды қолдауға келетін болсақ, мінекей жаңағы мен айтып өткен біздің қоғамды үшке бөлді. Бірінші кедей батырақтар, среднеяктар, екінші бай кулактар, үшінші ірі байлар. Шынымен де қарасақ, біздің жаңа ірі байлары ол үлкен біздің осы еліміздің, мемлекетіміздің, мәдениетіміздің феноменіне айналған тұлғалар. Мынадай партия отырыстарында айтылады сөздер, мінекей мен оны айтып отырмын. Жалпы біз олармен қалай күресу керектігі жөнінде, оларды кімдер деп оларға қарағандығын, осыны барлығын көрініп тұр құжаттардан. Енді үлкен мәселе, жаңа мен айтып өткен, мына ол біздегі шаруашылық жүргізудің өзінің тәртібі бар. Мына мемлекетті дамытуда, қоғамға жаңа нәрселерді енгізуде, әсіресе мынау технологияны енгізуде бұрынғы шаруашылық тәжірибелер сақталуы қажет. Кез келген мемлекет ол өзінің дамуында жаңа нәрселерді қабылдай отырып, бірақ ескіден бас тартпайды. Керісінше, осы ескі нәрсені, жаңа бұрынғы қалыптасқан тәжірибелерді кеңейтіп отырады көрісін. Мәселен, біздер алып барайтын болсақ, мысалы қазақ халқының азық түліктерін алып барайық, мысалы қымызды алып барайық. Былай қарасақ, бұл да технология. 3000 жылдық, тіпті 5000 жылдық тарихы бар технология. Қымыздың өзін өндірудің өзі қарапайым технология. Ал қазіргі уақытта жаңа технология. Мысалы Германияны алып барсақ, осы қымызды қазір зерттеп жатыр. Сіздер білесіздер, тіпті осының құрамын зерттеп отырып, дәрі-дәрмекке дейін шығарып жатыр. Бірақ ол қымыз сақталды ғой. Яғни үлкен бір тарихтың тәжірибесінде сақталды. Сол сияқты кешегі большевиктер ол жалпы байларды жоюға бағытталған саясаты ол белгілі. Ал егер олардың қолында мысалы 25% жаңағы малды қалдырып сол қоғамға көмектесуді жүктейтін болса, ол халқын шынымен де қарасақ бұрыннан келатқан осы халықтың ішінен шыққан тұлғалар жоғалтпайтын еді. Мінекей осыны біз көреміз. Жаңа мен айтқан 30-шы жылы жаңағы 5-ші қаңтарда арнайы жаңағы жедел хат жолданған, сол кезде ескерткен мынау серіктікті артель кооперацияны құрудағы мақсат жаңағыдай екендігін көрсеткен. Енді бұл жердегі мәселеге мен қарай айтатыным, тағы да 31-ші, 33-ші жылы ғана емес, 30-шы жылы, 36-шы жылы да мәселен Ақтөбе облысының кейбір аудандарында да ашаршылық жалғасып жатқан. Мінекей мына деректі қарасақ, осы деректің ішінде айтылып тұр. Халықтың қандай жағдайда отырғандығын мінекей осыны көрсетіп, мына аудандағы басшылар жоғарыға хат жазған. Біз тездетіп көмектесуіміз керек. Серіктіктердің бәрінде мал қалған жоқ, тіпті адамдарда киім қалмай қалды.
Аңа улайтын, балыға улайтын ештеме жоқ. Халық сондай күйге түсіп жатыр деп 36 жылдың өзінде дерек жолданған. Енді бұндай жағдай сол кездегі Қазақстанның барлық жерлерінде болды. Мысалы қарасам. Арман қарай келетін болсақ, Yeni jana men aittim baylar dep kelesi. Kuteristerge keletin bolsak, endi bizdin shin aytqan kezde buna otarchilik kezeginden bastap keshegi sol 37-nji yilga deyingi waqtda xalqimiz kuteristen köz açqan joq. Belgili ghalim Talas Omarbekov ağamızdın aytuu boyunca keltirgen direkter boyunca 29-31 жылдың өзінде 372 көтеріліс болған. Соның 10-ға жуығы, мысалы, Ақтөбе облысында орын алған. Енді Ақтөбе облысында орын алған көтерілістерде қарайтын болсақ, Батпаққара, Ырғыз, Тоқа, Табын, Назар, Адай көтерілісі деп атаған. Шын мәнінде бұл неге олай атады? Себебі тарихта большевиктер осы көтерілістерді шаруалар көтерілісі деп кішірейтіп қалдырғысы келді. Ал шын мәнінде бұл көтерілістер ұлт азаттық сипаттағы көтерілістер болған. Олар негізі тұтастай бірігудің алдында қалған көтерілістер болды. Ал осыны арнайы жаңағы жасақтардың қаруының негізінде бөлшектеп, осының лидерлерін, яғни бетке ұстар адамдардың барлығын жойып жіберген. Сол себептен тарихта осы атаумен қалды. Ал енді бұл көтерілістерді байқап қарайтын болсақ, мысалы Ырғыз табын көтерілістерін қараған кезде Бұл көтерілістердің ішінде жаңағы Алаш орданың жасақтары болған міндет түрде. Екіншіден мына біздің Қазақстанның Петропавл, Павлодар, Атбасар қаласынан жер аударған байлар да қатысқан. Мысалы мынадай дерек бар архивте, Ақтөбенің архивінде. 30-шы жылы Қазақстанның солтүстік өңірінен Атыраудың Ақтөбемен шекаралас аймақтарына жер аударған 9 адам белгісіз кеткен. Осында НКВД жаңағы жергілікті комитеттерге хат жазған. Осындай кісілер көрінбейді, жоғалып кетеді. А бұл кісілерді қарайтын болсақ, сол кездегі көтерілістерге қатысып, әрмен қарай жазалаушы отрядтардың қысымынан аман қалғаны мынау Қарақалпақстанға, Түркіменстанға өтіп кеткен. Енді жазалаушы отрядтарды айтатын болсақ, мен жаңа айттым сіздерге, мынау 18-ші жылдан бастап бұл дайындала бастаған. Себебі қоғамды өзгертуге бағытталған саясат жүргізуде міндеттерде оның қарсылықтың болатындығын білет. Себебі ол қоғамды өзінің қалыптасқан тәжірибесінен айыру бөлу оңай емес. Міндеттерде халықтың табиғатына, тәжірибесіне жат нәрселердің енуі ол міндеттерде халықтың жаңа қарсылығын туғызатындығын. Сол себептен мінекей мынадай дерек бар. 27-ші жылы ГУП комитеттің, губерниялық комитеттің Ақтөбедегі отырыстарында 6000 патрон алдырған. Бұл яғни бірінші осы байлардың малдарын конфискілеген кезде оларға қарсы көрсетуде қолдану үшін. Енді мынадай дерек бар. 28-ші жылы Ақтөбе облысында Шалқар ауданында байлардың мал мүлкін тәркілеуде міндетті түрде қару қолдануға рұқсат берген. Егер келіспей тыңдамай жаңағы айтқанға көнбей айтқан жағдайда ең бірінші оның малдарын атуға рұқсат берген. Мысалы қарасақ. Міне осындай деректер бар. Енді жаңағы ол кезде мынау мал мүлкін тәркілеуде қысыммен қатар идеологиялық жұмыстар да жүргізді. Жаңағы 27-ші жылы 30 мыңға жуық газет, 30 мыңға жуық үнпарақшалар таратылған. Яғни енді оның барлығын айналып келген кезде айтатынымыз жаңа айтқандай қоғамның құрылымын, қоғамның санасын, өзіндік санасын өзгерту саясатының осылай жүзеге асқандығын біз байқаймыз. Жазалаушы отрядтарға байланысты деректер көп, бірақ енді оның барлығын келтіру мүмкін емес. Сіздерге осы бағытта жарияланып жатқан мақалалардың сілтемесін жіберемін. Осылардың ішінде барынша әрине шығарып жатырмыз. Себебі шынымен де қарасақ, біз осы жаңағы ғалымдарымыздың айтқаны бар, тарихшы ғалымдарымыздың. Осы ашаршылық, репрессия біздің ұлтымыздың негізгі төлқұжаты деген. Шынымен де қарасақ, біз осы қиындықтан халқымыз қалай сақтап қалды.
ол түретінде өзім. Мысалы, мен өзім бір таңғалатыным, мына еріксіз босқынға айналған кезде халық ашаршылықтың салдарынан 33 жылы қайтадан елге қайта бастады. Сол елге қайтып келатқан кезде мына халықтың басын біріктіруге, сақтап келуге мына үлкен кісілер кеткен. İşandar, hazretler ketken birge halkpen. Mısalı Aktobe öngörinde Sarıyşan degen kisi var, ülken kisi. O kisini halk köbinese bir jağmen aytat, jañağı Qaraqalpaqstanğa ketti, 33 yılı elde amsap ketti. O kisinin balası Abdiğali degen kisi, ülken sawatlı kisi bolğan, Türkiye'de, Arab ellerinde bilim alğan. 28 yılı mal mülkü tärkiledip, mınau Aktobe oblısının Şalqar öngörinde boy tasalap turğan, biraq özinin akesin Қожа Ахмет деген кісіні жаңа Сарышан деп атап кеткен халықпен бірге жіберген. Сонда Қарақалпақстаннан халықты қайта басын тірі қалған жоғалтпай әкелуіне үлкен себеп болған. Деректерге қарайтын болсақ, 33 жылы Қарақалпақстаннан Ақтөбе өңірінің Ырғыз Қараптақ ауданына келген адамдардың ішінде, халықтың ішінде 600 бала ата-анасынан айырылып келді деген. Ал сол балалардың аман-есен елге жетуіне Енді ол ашшанаға шықылатқан халық шынында мен де қиналып келатыр ғой. Бұлай қарасақ, осылардың барлығының елге жетуіне үлкен себеп болған сондай кісілерді біз бүгінде анықтап отырмыз. Енді мына мәселеге қарайтын осындай ескеру керек деп мен ойлаймын. Жалпы осы ашаршылық деген кезде біз сол кезде мына бар халықтың жоғалмауына үлкен себеп болған ел арасындағы үлкен тұлғаларды қарауымыз керек. Ашаршылықтан өлген адамдардың санына келетін болсақ, енді өзімнің пайымдауым бойынша, халықтың кейбір ауылдарда 25% ғана тірі қалған. Мысалы, Ақтөбе облысының мына сол кездегі Торғай, Батпаққара аудандарында кейбір ауылдарда, аудандардың өзінде 25%-дің халықтың тірі қалғандығы жөнінде айтылған мысал қарасақ. Енді бұл жердегі мәселе деректер көрсетілмеген. Мысалы 31-33 жылғы ашаршылықта тек 33 жылы ғана кейбір айларда ғана есептеле бастаған. Халықтың қанша адам өліп жатқандығы, қанша адамның жалпы жаңағы ауылдарын көшіп жатқандығы және бір қиын нәрсе халықтың саны көрсетілмейді. Тек қожалық деп көрсетіледі. Мысалы 100 қожалық кетті, 10 мың қожалық кетті, ал бір қожалықта қанша семья болды, отбасы болды. Ол отбасыда қанша адам болды, ол да белгісіз бір қиын нәрсе. Мысалы қарасақ. Ал енді кейбір мәліметтерге жаңағы НКВ-дің отырыстарындағы хаттамалардың кейбір мәліметтеріне қарайтын болсақ, 50%-ын халықтың жоғалғанын біз көреміз. Мысалы қарасақ. Енді мына ашаршылық кезде қиналды ғой халық. Бұл жерде біз мына мәселені ескеруіміз керек. Мына ауыл советтегі сол кездегі кейбір аудандардағы мына қойманы басшылы адамдары, қойманы меңгерушілері мына аштықтан өліп жатқан адамдарға жасырып көмектескен. Сол кісілердің өзі де қудаланып кеткен. Мынадай деректі таптым. Мысалы, Ақтөбе облысының аудандарында аштықтан көмектескен адамдар қудаланған, мысал қарасақ. Мына Батпаққара ауданынан сол кездегі Торғай аудандарындағы кісілерді алып қарасақ, мінекей осы кісілер жаңағы көмектескен үшін қудаланған кісілер бар. Және мына Қарақалпақстанға жер аударған кезде сол жаққа барған кісілер, бұрынғы бай кісілер, діни адам болған кісілер қудаланған. Мына жерде көрсетілген деректер. Мына Ақтөбе аудандарының өзінде 144 адам мысалы қудалауға іліккен. Ол кісілердің барлығы жаңағы сол аштықтан салдарынан басқа жаққа қоныс аударған кісілердің қоныс аудару себебін осы кісілер кінәлі деген сияқты сондай бір жалаулар жабылғанын біз көреміз. Енді бір мәселе, үлкен бір мәселе, сол кездегі ашаршылықтың кезінде бұрынғы бай болған, ата бабасы бай болған, діни адам болған кісілердің өзі шеттетілген. Енді сол кісілер бір ауылдың адамдары бір-бірін біледі, аяйды, көмектеседі, жасырып, шегеріп
астық береді. Сол кісілердің де өздері қолданып кеткен, мінекей мына кісілердің деректерін қарасақ, Ырғыз ауданының өзінде мысалы бұрынғы бай ірі бай болған дейді, бұрынғы молда дейді, бұрынғы банды дейді. Мысалы қарасаңыздар, енді оның мәселе ол қылмыскер ретінде емес, адам ретінде қарау керек пе, былай қарасақ. Аштықтың кезінде ол адам ретінде қалу керек. Оның өмірі қымбат болу керек мысалы қарасақ. Міне осындай нәрселер шынымен де қарасақ бүгінгі ұрпақты ойландырады. Яғни оларға көмектесудің орнына керісінше оларды репрессияға ұшырату керек деген сияқты деректер кездесіп жатады. Енді осы мәліметтер бұның барлығы осы ашаршылықтың себебіне объективті тұрғыда қарауға үлкен тікелей әсер етеді деп мен ойлаймын. Енді бұл тақырып өте күрделі тақырып. Менің өзімнің түсінгенім, бұл тақырыптың жауабы бүгін шешілмейді. Бізден кейінгі ұрпақта ертең 50 жылдан кейін, 100 жылдан кейін бұл тақырып бойынша зерттейді. Керемет шығармалар келеді, бірақ менің бір байқағаным, сол уақытқа үлкен бір рухани көпір болатын деректерді, еңбектерді, философиялық шығармаларды біз жазуымыз керек. Себебі жаңа айтқандай, жаңағы халық, әсіресе кішкентай балалар қиналып жатқан кезде амалсыздан үлкен қарсылықтар орын алды. Ал енді осы қарсылықтарға келетін болса, оның ар жағында адам өліміне келіп әсер еткен жағдайлар бар. Мысалы, бұрынғы тәжірибесі бар адам, ел басқарған адам, халықты сақтап келатқан адамдар түк білмейтін жаңағы шолақ белсенділерге қарсы болды. Сенің мына жасап отқан дұрыс емес, ертең халықты жоғалтып аласың. Ең соңында бұл ашаршылыққа келіп себеп болады деген сияқты сондай көзқарас орын алды. Ал осылардың барлығын ажыратуымыз керек. Яғни бұл тақырып менің ойымша философиялық тұрғыдан айтқан кезде пайымды қажет етеді, пайымдауды. Ал осы жағынан біз ойлануымыз керек деп ойлаймын. Енді менің бір қарайтыным, кейбір байлар шынымен қарасақ жоғалып кетті ұрпақтары. Мысалы жаңа айтып өткендей, Ырғыз ауданындағы Қабылбайдың інісі Әміре, ол туралы мен деректі естідім өзімнің аталарымнан. Соны 23-тегі жігітті мына Қостанайға қарай қашырып жіберген Ырғыз ауданынан. Түннің ортасында үйге алып келген кезде ана бала ашулы болды дейді, көрпе жайып атқан кезде көрпені лақтырып жіберді дейді. Осы көрпеден қорлық көрдім деп. Яғни ол байдың баласы болған үшін қудаланған. Содан сол баланы түнде қашырып жіберді, бірақ артынан сол бала ұсталып Әміре деген жаңағы лагерден келмеген. Ал жаңағы Қабылбайдың балалары барлық Ұлы Отан соғысына кетіп, ешқайсысы оралмаған. Мысалы қарасақ, осындай үлкен жаңа іздеусіз қалған тұлғалар бар. Мысалы осылардың барлығын енді қолымыздан келгенше тауып жатырмыз, деп жатырмыз, шығарып жатырмыз. Ал енді менің бұл жердегі айтқым келіп тұрғаны, мысалы мына кісілердің барлығы жаңағы жер аударылған кісілер. Ал енді осы кісілердің жаңағы ұрпақтарынан қарайтын болсақ, немесе тіпті архив деректерінен кездесіп отқан кезде, олардың барлығы асыл тұқымды малдар өсірген. Енді мына байларды жою саясаты үлкен ұлт шаруашылығына зиян келтірді деген кезде, бірінші жердің тозуына әкелді қарасақ. Қазір соның проблемалары әрі көрініп жатыр. Екіншіден біздің дәстүрлі шаруашылығымыздағы асыл тұқымды малдың тұқымын жоғалтып жіберді. Мысалы біздер қазір малды асылдандыру керек деген мәселені қарап жатырмыз ғой. Ал шын мәнінде сол кезде қазақтың байларының барлығы асыл тұқымды мал өсірген. Мен өзім сол кезде бала кезімде көрген кісілермен сөйлескен кезде шынымен де қарасақ жаңағы айтады, оны рас дейді. Мысалы түркімен жылқысын өсірген, араб жылқысын өсірген, мысалы сондай үлкен асыл тұқымды жылқылар болған. Енді бұл Ақтөбеден мына неге Қарқаралыға жер аударған кісілер, бұл кісілердің енді тағдырын қарайтын болсақ, отбасы мен жер аударылған, былай қарасақ енді байдың өзі кінәлі болса да отбасы кінәлі болмау керек қой. Оның ішінде үлкен кісілер бар, оның ішінде кішкентай балалар бар. Ал енді осы бай деген кісілердің ішінде қарасақ, жас адамдар өте көп болған. Мысалы 34-тегі 25-тегі адамдарды үлкен бай деп жіберген, оның әкесі бай болған, сол үшін мысалы. Ал енді осы кісілер мына Қарқаралыға жер аударылған кезде деректерге қарайтын болсақ, кейбіреуінің жаңағы немересі сол кезде ашықтан қайтыс болған, баласы қайтыс болған, кейбіреуі мысалы жолда өзі келе жатып қайтыс болған, семьясы келген деген сияқты. Осындай үлкен бір оқиғалар көп мысалы.
Ал енді осы оқиғалардың ар жағын қарайтын болсақ, үлкен жарыққа шығару қажет дүниелердің көп екендігін біз көреміз. Енді мына Қызылорда облысынан жер аударған байлар бар. Мысалы, Шиелі ауданынан 4 адам отбасы жер аударған байлар, үлкен ірі байлар. Мысалы, Абдухожаев Шамен деген кісі отбасы мүшесі 12 адам болған. Мысалы, бұл кісілер енді кейін қарай елге қайтты ма, әлде осы жақтан жаңа жазалаушы отрядтардың қысымына ұшырап басқа мемлекетке жер аударды ма, осыны біз қарауымыз керек. Мысалы, Қарақалпақстанға жер аударған кісілер, еріксіз сояққа қарай кеткен кісілер, мысалы, жазалаушы отрядтардың салдарынан, ашаршылықтың салдарынан. Соның ішіндегі жаңағы бұрын бай болған кісілер, діни адамдардың барлығы ол жақтан да қудаланған. Содан амалсыздан Тәжікстанға, Ауғанстанға, тіпті Иранға кеткен де жағдайлар бар. Мысалы, Ауғанстандағы қазақтардың көбісінің ата-бабасы, мысалы, аталары осы Ақтөбе өңірінен кеткен кісілер. Мысалы, сол кездегі діни адамдар болған, байлар болған. Мысалы, мына Қазақстанның солтүстік өңірінен жер аударылған кісілер. Көріп отырсақ, мысалы, отбасы мүшелерімен санайтын болсақ, қаншама адамның үлкен бір қиыншылыққа ұшырағанын көреміз. Енді маған мынадай ой туындайды өзіме, ол кезде тұлғалар ғана емес, оның кішкентай баласына дейін қуғын сүргінге ұшыраған. Мысалы қарайтын болсақ. Енді осы кісілердің біз тізімін анықтап отырмыз, жалпы қанша адам болғандығын көріп отырмыз. Енді әрмен қарай зерттеп, бұл кісілер қайда кетті, әрмен қарай кімдер қалды деген сияқты деректерді біз қарап отырмыз. Мінекей қарасақ, қаншама адамның біз осы мәжбүрлі түрде жер аударылғанын көреміз. Бұлардың барлығы былай қарасақ, елге, ұлтқа, болашаққа қажет адамдар болды. Зардабы қалай деген сұрақ туындайды. Менің ойымша, ең бірінші адам шығыны көп болды. Мына жаңағы кедей басқа газеттерді таратудағы мына большевиктердің келтірген сана есептерін қараған кезде, мысалы, бүгінгі Ақтөбе облысындағы Шалқар ауданында 43 мың адам болатын болса, кешегі 27-ші жылдарда сол санға жоқ халықтың болғандығы, мысалы, кейбір сандар кездесіп қалады. Яғни біз кейбір ауылдардың жоғалып кетуіне үлкен әсер етті сол кездегі саясат. Ауылдардың атауы өзгерді. Мысалы, үлкен тарихи ауылдар келең Қызыл Ту, Қызыл Жалау деген сияқты атаулармен өзгертіліп, оның ішіндегі жаңағы ірі бетпұстар адамдардың бәрі қуғындалып, ең соңында халық жан жаққа кетіп жоғалып кеткен де ауылдар бар, мысалы қарасақ. Екіншіден, ашаршылықтың салдарынан індет өршіді, себебі қиналып жатқан халық жаңағы айтқандай ауылдағы елді асырайтын адамдардың барлығы ұсталып қуғындалғаннан кейін мынау сарышұнақ балпақ аулап күнелтуге мәжбүр болып қолына түскені. Ал енді ол кезде ол жерде ауру тарайды, мысалы қарасақ. Енді тамақ ішпегеннен кейін аш адамның иммунитеті әлсірейді, міндетті түрде індет өршіп кеткен. Менің өзім байқау бойынша. Екіншіден, жаңа айтқандай, үлкендермен де бірге бала, қаншама бала аштықтың құрбаны болды. Былай қарасақ, ұлттың өсімі екі есе, тіпті тең жартысына дейін мысалы кеміп кетті. Міржақып Дулаттың жазған мақаласы бар, 21-ші жылғы ашаршылыққа байланысты. Сонда 6 миллионның үстінде халық болды дейді. Енді біздің ғалымдарымыз, тарихшы ғалымдардың айтуы бойынша одан да көп болған дейді. Ал егер шынымен де осындай қиын уақыт болмаған кезде, бүгінде халықтың саны қанша болатыны ол айтпаса да белгілі. Жаңа айтып өткендей, елдің рухани орталықтарына айналған жер атаулары ауылдармен бірге жойылып кетті. Мысалы, Ақтөбе облысының Ырғыз ауданында Ақсай деген ауыл болған, сол жерде Орынбай деген бай болған, 40 мың қойы болған, үлкен мешіт салдырған, жаман мұрынып шыққан ауыл, сол кісі ауылда мысалы ештеме қалмаған, қазір қарасақ. Қазір енді сол ауылдың адамдарын қарайтын болсақ, мысалы Орынборда, Қазақстанның мына оңтүстік өңірлерінде әр жерге кетіп қалған, мысалы қарасақ. Ақтөбе облысының аудандарында. Ал шын мәнінде кезінде сол ауыл мысалы үлкен орталық болған. Енді әрмен қарай жаңағы
еріксіз босқынға айналған кезде жолда қайтыс болған деректерге қарайтын болсақ 1933 жылы тамыз айынан бастап қазан айына дейінгі аралықта уақытша Арал теңізінен Қарақалпақстан мен Екортада мына азық түлік таситын жаңағы не жүргізеді кеме үлкен. Сол кезде 5000 адам қайтыс елге оралған, бір ғана рейстің өзінде 44 адам қайтыс болған. Мыңдаған адамның жаңағы ас сусыз, тамақсыз елге қайта алмай жатқанын айтқан. Енді осы жерге қарасақ, шынымен де қарасақ, кетіп баратқан жерде сол жақта болған кезде, келе жатқан кезде жолда міндетті түрде адамдар көп өлген. Себебі аштықтан әлсіреп баратқан адамның көбі шыдаған жоқ. Мысалы қарасақ. Енді жаңағы тірі қалған адамдар басқа елдерде қалуға мәжбүр болды. Мысалы жаңа айтқандай ата бабасы үлкен сондай ұлттың тұлғасы болған адамдар елге қайталған жоқ. Себебі қайтып келетін болса, ол міндетті түрде қайтадан қудаланады. Сол себептен басқа елдерде қалуға мәжбүр болды. Мысалы қарасақ. Енді жаңа мен өзім осы елге келіп жатқан келген кісілерге қандастарымызбен сөйлескен кезде шынымен де қарасақ жаңағы үлкен тұлғалардың көп болғандығын айтады. Солардың әңгімесін айтады мысалы. Көптеген деректер шынымен де қарасақ сол сыртта жүрген біздің сол басқа елде өмір сүріп жатқан қандастарымыздың ішінде көптеген дерек бар мен байқауымша. Енді жаңа айтқандай көптеген ата-ана баласынан қол үзді. Мысалы мен жаңа айттым ғой, сол кезде аудандардың барлығында балалар үйі ашылған. Ал енді бір үлкен қиын жері сол ашылған балалар үйіне дәрігер жетпеген, азық түлік жетпей қалған да деректер бар. Мысалы қарасақ. Енді жаңағы ұрпақтың көптеген ұлттық құндылықтарынан қол үзді. Шынымен де қарасақ, кейбір мынау тарихының терең тұстарын айтуға жасқанды, қорықты, ұмытып қалды. Міне осындай нәрселердің барлығы шынымен де қарасақ бізге үлкен бір ой тастайды. Енді менің өзімнің ұсыныстарым қандай деген сұрақ туындайды. Менің ойымша біздің алдымызда мынадай міндеттер тұр. Енді мен жаңа айттым, тарихшыларымыз үлкен жұмыс жасап жатыр, жасады. Мысалы Талас Омарбек ағамызға мен өте қатты риза боламын. Ол кісінің 92 жылы мына Жұлдыз журналында, басқа да журналда да үлкен мақалалар шықты. Сол мақалалар шыққан кезде үлкен сол кездегі мына көтеріліске қатысты, жаңа ашаршылыққа қатысты үлкен деректердің барлығын шығарды. Мен өткенде бір сұрағанмын, ағамыз қалай ол аз уақыттың ішінде мынадай көп деректі шығарды деген кезде, ол кісілер шынымен де қарасақ кешегі 80 жылдардан бастап бұл тақырыпты зерттей бастаған. Мінекей ол кісілер өзінің миссиясын атқарды, Талас ағамыз, басқа да ғалымдарымыз бар. Енді біздің жаңағы осы философия, мәдениеттану бағытында ғалымдардың алдымызда мынадай міндеттер тұр деп мен өзім есептеймін. Осыны ұсыныс ретінде сіздерге ұсынғым келеді. Бірінші, отандық философия, мәдениеттану ғылымы шеңберінде кеңес билігі тұсындағы қасақана жүргізілген саясат түрлерін, әсіресе оның зардабын жан-жақты зерделеу қажет. Мысалы, қоғамды өзгертуде қандай инструкциялар жасалған? Түрлі инструкция жасалды мысалы қарасақ. Кедей қоғамын құру, қоғамды бай кедей деп бөлу, ұлттың құндылықтарын бұрмалау, түрлі ұғымдарды пайдалану. Яғни жаңағы өзіндік сананы жою, өзіндік сананы жою үшін діни сананы жою керек, жаңағы тарихи сананы жою керек. Енді философиядан белгілі ғой жаңа айтқандай. Осы саясат қалай жүргізді, біздер осыны анықтауымыз керек. Екінші, мұрағат деректері ғылыми негізде кеңірек талдануы қажет философия бағытында. Мысалы мен ойлаймын, өзім философтар осы бағытта диссертация жазып жатқан докторанттар міндетті түрде архив деректеріне қараса. Мысалы қазір енді ұлттық бірегейлікке байланысты, ұлттық мәдениетке байланысты зерттеу жұмыстар жүріп жатыр ғой, бірақ осы архив деректеріне көңіл бөліп міндетті түрде бір мәселелерге қажетті деректерді осы архив деректерімен келтірсе деген менде өзімде ой бар. Үшінші, философиядағы адам мен қоғам проблемаларын бүгінгі уақыт талабына сай зерттеуде осы кезеңдегі тарих негізге алынса деген. Мысалы қалай ашаршылықтан жойылған жоқ, қалай біз репрессиядан жойылған жоқпыз. Мысалы қарасақ, мен жаңағы репрессияға ұшыраған кісілердің ұрпақтарымен сөйлескен кезде, жаңағы кетіп баратқанда олар айтып кеткен, енді біз осы кеткеніміз кеткен, сендер мына
кеңес үкіметін айтқанын тыңдаңдар, енді бізді ойламаңдар деген сияқты. Мысалы, сондай қиын сәттерде, сондай үлкен қиын шешім шығарған жағдайлар болған мысалы, қарасақ. Ал сонда мықтылық, беріктік қайдан шықты өзі мысалы, қарасақ. Осындай дүниелерде біз осы кезеңнің тарихынан негізге алсақ деген менде ой бар, ұсыныс бар. 4-ші патша үкіметінің одан кейінгі кеңес билігінің қасақана қазақ қоғамына жүргізілген саясатына қарсы тұрудағы халықтың тәжірибелері зерттелу қажет. Мысалы, тұлғаларды шығарды халқымыз. Үлкен зиялылар шығарды. Ана алаш зиялыларын қарайтын болсақ, Әлихан Бөкейхановтар кешегі мынау француздың философтарын оқыған. Солар қоғамды кешегі 18-ші ғасырдағы француздың ағартушылары қалай қоғамның сананы өзгертуде қандай тәжірибені ұсынса, алаш зиялылар да соның барлығын зерттеп, заманның талабына сай тәжірибені ұсына білді. Мысалы, қазақ газетін шығарған кезде керемет айтқан. Мысалы, ана патша үкіметі отырықшы қыламыз деп саясат жүргізді халыққа. Кеңес үкіметі сол саясат жүргізді. Ал енді Әлихан Бөкейхановтар айтқан, Жүсіпбек Аймауытов бар, Ахмет Байтұрсынов бар. Ол елді дамытуда бұрынғы тәжірибеден бас тарту қажет емес дейді. Оның ешқандай зияны жоқ дейді. Бұрынғы тәжірибенің үстіне жаңа тәжірибені енгізу керек деген сауатты түрде жауап берген. Ал осылардың ар жағын қарайтын болсақ, алаш зиялыларының барлығы сол классикалық неміс философиясын жақсы білген, кешегі француз ағартушыларын жақсы білген. Мысалы, француз ағартушылары тарих философиясын көтерген кезде, мысалы, Гегель тарих философиясын жазған кезде олар бір мәселені көтерді ғой. Яғни, біздің тарихымыз әлемдік тарихпен байланысу керек. Мысалы, Әлихан Бөкейхановтың жаңа үлкен энциклопедиялық шығармаларында айтып кеткен, жаңа қазақ даласындағы мал шаруашылығына қатысты, мысалы, біздің жаңа 12 жылдыққа бөлу бар мал сойғанда, және қонаққа тартатын сыбаға бар, кәде бар, осылардың барлығы 3,5 жылдық тарихы бар, сақтардың кезінен бастау алатынын Әлихан Бөкейханов айтып кеткен мысалы. Міне, осылардың барлығын қарасақ, осы алаш зиялылары аз уақыт ішінде қоғамға қызмет етудің жаңа тәсілдерін қайдан үйренді, қалай алды, қалай ұсынды деген кезін болсақ, оның ар жағында міндетті түрде халықтың өзі тұр. Халықтың өзі тұр. Сол кездегі батырлар тұр мысалы, Кенесарының заманындағы көзі көрген батырлар, сол алаш зиялыларына ақыл айтқан үлкен орта тұлғалар болды, орталықтар болды, руханият болды халықтың мысалы қарасақ. Осы тәжірибе ескеру керек. Келесі ашаршылықтың кезінде репрессияны жүргізуде большевиктер халықтың рухани болмысы мен ұлт зиялыларының тұлғасына жат ұғымдарды қоғамдық санаға күштеп енгізген. Мәселен, банда деген сөз енді қоғамға. Аферист деген сөз енді. Шайка деген сөз енді мысалы. А бұл ұғымдарды не үшін қолданды? Біз осыны әрмен қарай зерттеуіміз керек. Келесі жаңағы жаңа айтқандай, мысалы, дәстүр түрлері кейбір қарсы пайдаланды қоғамға. Келесі нәрсе, мысалы, халықтың аштықтың салдарына еріксіз босқынға айналуын жаңағыдай ұғымдармен естіген, жаңа өзі бейім болды деген сияқты халық соған. Сондай бір ұғымдар пайдаланған, соның барлығын біз зерттеуіміз керек. Мысалы қарасақ. Келесі 6-шы мәселе осы кезеңдегі, яғни қасақана жүргізілген саясаттың салдарынан қазақ қоғамында орын алған дағдарыстың шындығына қатысты Мұстафа Шоқайдың жазған еңбектерін зерттеу қажет. Мысалы, Мұстафа Шоқай кәдімгі объективті айтып кеткен, Мұстафа Шоқайдың жазған берген бағасын қарайтын болсақ, дәл сол кездегі қоғамдағы картинаны біз көре аламыз. Келесі ең соңғы нәрсе, 7-ші мәселе өңірлердегі алашорданың жасақтарының қызметін зерттеу қажет. Мысалы, мен өзім алаш зиялыларына қатысты диссертация қорғаған кезде, біз шынымен де ол кезде көзқарас басқа, содан кейінгі мынау архив деректерін қараған кезде, шынымен де алаштың қызметі үлкен қызмет болғандығын көреміз. Мысалы, ол жасақтар қалай құрылды, оның қолдаушылар кім болды, және мысалы, алаш орданың жасағына қандай адамдарды алды, оның міндетті түрде білімі болу керек, оның міндетті түрде жауапкершілік күшті болу керек, және отбасында жалғыз баланы, мысалы, ер баланы алмаған әскерге. Міне, осындай нәрселердің барлығы зерттелу қажет. 8-ші нәрсе тарихтағы қазақ қоғамының рухани өміріндегі байлардың рөлін зерттеу керек. Бай біздің идеалымыз болу керек. Керісінше, большевиктер бай деген ұғымды теріс түсінікте қалыптастырды. Ал шын мәнінде бай деген ол іс білетін адам, бай деген ол еңбекқор адам, бай деген ол заманның ағымын білетін адам,
Ол халықтың жағдайын білетін адам, яғни осындай нәрселерді барлығын біз зерттеуіміз керек. Негізгі менің өзімнің осы бағыттағы зерттеуден туған ойым осы. Әрине мен мана жаңа басында айтып өткендей, тарихтың есігінен сығалап жүрген адамым. Енді бір байқағаным осы үлкен тарихтың жатқандығын және осы тарих шырмен де зерттелетін болса, үлкен тарихтың философиясының, сонымен қатар жаңа философиядағы, экзистенциализм философиясындағы, өмір философиясындағы категориялардың жаңаша деңгейіне зерттелуіне үлкен бір себеп болады деген мен өзімнің бір ұсынысымды, ойымды, тұжырымды айтқым келеді. Тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Сұрақтарыңыз болса қоюға болады, ұсыныстарыңыз болса мен әзірмін. Көп рахмет, құрметті Бетхан Қадырханұлы. Қандай сұрақтар бар? Жақсы бір ауқымды баяндама болды, көп мәлімет алдық. Мені қуантқаны, Ақтөбе облысы бойынша мәліметтер кәдімгідей жинақталған екен. Былтыр осы уақытта Сергей Сентайұлы, есіңізде болар, екеуміз бір Астанадағы жиынға қатысып едік қой. Сонда облыстар баяндама жасаған уақытта мен байқадым, кейбір облыстарда сол ашаршылық бойынша дұрыс мәліметті жинақталмаған екен. Сонда сұрақ қойғанда олар карантинге байланысты, пандемияға байланысты, архивтер жабық деген сияқты әртүрлі сылтаулар айтты. Ал одан бері қаншама уақыт өтті. Көзі тірі адамдар да жоқ, ол аштықты басынан кешкен. Ол міндетті түрде мұражайларда болу керек. Деп мен ойлаймын, сіздерде кәдімгі жинақталған аудандар бойынша, белгілі бір тұлғалар бойынша мәліметтер бар екен. Әрине, бұл өте қуанарлық жағдай. Енді ғылымның алдында тұрған міндеттер деп мына жерде 8 міндет қойыпсыз. Өте дұрыс деп мен ойлаймын. Енді осы міндеттердің төңірегінде әңгіме қозғайық, кімде қандай сұрақ болады. Презентацияңызды ала беріңіз. Менде сұрақтар бар. Қойыңыз. Сергей Сентайұлы. Мына Үмбетхан мырзаның жасаған баяндамасы өте жақсы. Нақты ізденістер жасаған. Біз бұрын біле бермейтін кейбір деректер келтіріп, жақсы нәрсеге шақырып отыр. Айналып келгенде кез келген халық өзінің кім екенін, тарихы қандай екенін бәрін анықтап, талдау жасап, ешкімді кінәламай, бәрі болған нәрсенің себеп салдарын тереңінен зерттеп түсініп алса, әрі қарай жылжуға болады. Жаңа Қазақстан деген сол шындықты айту, әділдікті айту. Ол жаңа қаралап, біреу кінәлі деп отырып, бір жақты, сыңар жақты қарау дұрыс емес. Сондықтан тарихта болған нәрсе бекерден бекер болған жоқ. Ашаршылықта, репрессияда бәрі бекерден бекер болмайды да. Мынау біраз себептерін айтты. Мынау идеологияның жалпы, мынау осы дәстүрлі қоғамды өмір сүрген қауымның иммунитетінің өзі әлсіз екенін, өзгерістерді қабылдады. Тағы бір себеп бар осы қатарына қосар едім. Біздің ішкі біртұтастығымыз, этно-психологиялық біртұтастығымыз әлсіздеу болды. Кейде біз бір-бірімізді шын айтқанда сатып жібердік. Сырттай көрсеттік. Иә, ондайлар да болды. Мысалы, бір-екі мен мақалалардан, деректерден оқыдым. Осы Батыс Қазақстан, Шалқар жақта Тунгачин деген кісі туралы айтылды. Сосын Досов деген кісілердің фамилиясы, отына қарасартып болса да баяғы шәкәрімді қудалауға неге болмаса. Осылар туралы жаңа мынау Батыс Қазақстан, мынау Ақтөбе жақ туралы, мынау Қызылорда өңір туралы материалдар бар екен. Сонда жаңа фамилиялар кездесті ма? Сол туралы не айтасыз? Енді бұндай әрине көзқарас бар, жалпы ой бар. Мен де бұрын бұны естідім, себебі кейбір кісілерге Міржақып Дулаттың кезінде үлкен ренжісі бар. Мына Қазақ газетінің жабылуына себеп болды осы пікірлер деп. Енді бұл жердегі мәселе мынау. Мына большевиктер ол жақсы білген. Біздің қоғамның мықты жағы қайсысы, әлсіз жағы қайсысы,
Енді мақсат қайткенде де халықты бөліп болды ғой. Бөліп болды. Енді бірақ мен өзім салыстырып қараған кезде бұл жаңағы халықтың ішіндегі кейбір енді ондай ақпаратқа да қарамаған. Мақсат сол мына қоғамда қоғамға үлкен ықпалы бар. Және мынау коммунистік идеологияны сол саясатты жүргізуге кедергі болатын нәрселерді бәрі жою керек. Ол жерде тұлға бола ма, ол жерде ұлттық құндылықтар бола ма, содан кейін оның үлгісін жасаған. Енді бұны жасап отқаннан кейін большевиктер ол сол уақытты ойлаған жоқ қой. Болашағын ойлады мысалы. Сол кезде халықтың өзін кінәлі қылып шығару жағында ойлаған жағдайлар бар. Сол себеппен мен ойлаймын, бұның барлығы терең зерттелу керек. Әлі бұлай шешім шығаруға ерте, бірақ менің бір байқағаным, мына облыстық мұрағаттағы жеке істерін қараған кезде, қайткенде де оны жазалаудың, қудалаудың бір моделі үлгісі жасаған. Сол себептен бір дерек ол бірнеше қайталанып отырады, және бірнеше оның түрі болады. Сол оған енді бұлай қарау әлі ерте деп ойлаймын, менің өзімнің ұғымымда халық мықты болған сияқты, мықты болды. Себебі шын мәнінде үлкен осындай қиындықтан шығу барынша осы біздің халықтың мықтылығына байланысты сияқты. Так, жақсы, рахмет. Үмбетхан Қуандықұлы сізге чатта Берік Мұратұлы сұрақ қойыпты. Чатта ашасыз ба? Ол кісі екі сұрақ қойған екен. Субъективті факторлар туралы айтады. Қарапайым қазақтар арасында бірін-бірін ұстап беру. Енді Сергей Сентаевич айтқан проблема, яғни азық тауып жеп отырғандарды көре алмаушылық, оларды кеңесіне қарсы адамдар деп түсінушілік қарапайымның халықтың арасында солай болды дейді. Екінші, өте жақсы ескертпе деп мен ойлаймын, тек мал шаруашылығына басымдық беретін өмір салты. Егін, балық аулау шаруашылықтармен көп айналса бермегендігі. Сіз бағана айтып отырғанда өзім как раз Платонның, Аристотельдің мемлекет туралы еңбектерін есіме салдым. Есіме түсірдім, олар айтып еді ғой, мемлекет ең әуелі халықты азық түлікпен қамтамасыз ете алатындай құрылыс орнату керек. Соның барлық жағдайы және кезген уақытта соғыс жағдайы болсын, басқа жағдайлар болсын, халықты азық түлікпен тез арада қамтамасыз ететіндей, оған азық түлік жеткізіп беретіндей жағдайды орналастыру керек деп айтқан екен. Так, сол есіме түсіп отырды мен айтқанда, мына жерде де сол сұраққа ұқсас сұрақ екен. Қалай ойлайсыз? Мынадай мәселе ой келіп отыр, жаңа дерек есіме түсіп отыр. 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілістің 20 жылдығына деген желеумен үлкен шаралар өткізілген. Әсіресе Ақтөбеде шаралар өткізілген. Сонда жаңағы енді ол кезде байлардың барлығы жаңа айтқандай жер аударылды, сотталды, әлсіреді, басқа жаққа кетіп қалды. Тіпті адам қалған жоқ. Қалғаны репрессияға ұшырап жатыр 37-ші жылы мысалы. Сол кезде мына көтеріліске қатысқан кісілерді мәжбүрлеп естелік жаздырған. Сол кезде мына ұлт азаттық көтерілістің орналуына себепкерді байлар қылып көрсетеді. Ал шын мәнінде байлар емес, ол кезде алашшылар айтты ғой. Сіздер мына қарсыласпаңдар. Себебі халықтың қолында ешқандай қару жоқ. Одан соғысқа барыңдар, малдарды енді беріңдер, шамалы шыдаңдар деп сондай үгіт насихат жүргізді. Ал сол кездегі байларымыз ол алашшылардың жағында болды мысалы. Енді бұл жердегі менің айтатыным жаңағыдай жаңа сатты бүйтті деген көзқарастан гөрі сондай психологияға себеп болған ол қатты қысым. Мысалы 29-шы жылы бас көтерілген халықтың ішінде уже атуға атылды адамдар. Ұсталған адамдардың лидерлері атылды. Ол Талас Омарбек ағамыз ол туралы деректерін бәрін көрсеткен. Мысалы 500 мыңнан үстінде адамдар ұсталды. Үлкен лидерлердің барлығы атылды мысалы қараса. Ал осы үлкен жаншу қысым шынымен де халықтың бойында уже бір-біріне деген сенімсіздік туғызды ғой. Үрейді өршіп жіберді ой қараса. Сол себептен менің ойымша әлі ерте сияқты ондай шешім шығаруға біз әлі тереңірек қарауымыз керек, салыстырып қарауымыз керек. Сосын бір екінші мәселе, мысалы төте жазу бар және жаңағы кириллицадағы жазу бар. Мысалы бір делода екі түрлі жазу бар.
тил билмейтин адамдар да байланып кетти мисалы. Бир гана пикирин башкача кылып аударуу да мүмкүн. Осындай үлкен инструкциялар бар жасалган жана үлкен бир тасилдер бар. Осынын барлыгын зерттеп барып биз карауыбыз керек. Ал энди өзүмдүн түшүнүгүм боюнча халыкта ондай көп деңгээй болмаган сыяктуу. Ал энди субъективдикке келетин болсок, энди субъективдик эмес, ошол жердеги орун алган нерсе, мисалы жанагы эгиндин чыкпауы, кубанчылык, байларды жоюу бул объективдик нерсе мисалы карасак. Эң биринчи нерсе осулар. Сол себептен мен өзүм ойлойм, осы кинали халыктын өзү эмес, бул сырттан жүргүзүлгөн саясат. Аны Мустафа Шукай бир нече жазып кетти. Мисалы Мустафа Шукай макала жазган 16-жыл ул азат көтөрүлүшкө байланыштуу. Сонда большевиктер дейді, тіпті мына қазақтың руларының ішінде екі руды шағыстырайын деп отыр дейді. Оның ар жағындағы мақсат дейді, Мұстафа Шоқай мен жаңағы Ахмет Байтұрсынды бір-біріне қарсы қою. Соны Мұстафа Шоқай дереу жазған мысалы қараса. Амангелді Имановқа басқа жаңа кісілерге жаңағы соны айтады, ол оның ар жағында үлкен саясат жатыр, кеңес үкіметін жүргізіп отырған, осыған сақ болу керек деген өзінің айтқан тұжырымы бар. Жаңа Мұстафа Шоқай зерттеу керек деп отырған осы. Ол кісі шетелде жүріп, осы біздің халықты, зиялыларды қорғап бірнеше мақала жазған адамбыз. Осылардың көзімен біз қарауымыз керек. Жақсы, рахмет. Берік Мұратұлының тағы бір ескертпесі бар екен. Нюрнберг процесіндегі сияқты соттау керек дейді. Берік Мұратұлы өзі үндемей отыр, біз оқып беріп отырмыз ал. Оған қалай қарайсыз? Жалпы мына аштыққа байланысты осындай мәселе көтерілді ме? Шындығында сол халықаралық деңгейде сотталуға лайық істер ғой бұлардың бәрі. Қылмыс деп айтуға болады. Енді ол жердегі мәселе, мына мәселе, мысалы, репрессияға тікелей себеп болған кісілердің өздері 38 жылы атылып кетті. Былай қарасақ, деңгей қалған жоқ. Көбісінің істері жоғалып кетті. Мен жаңа айтқандай, мына басында айттым, пайымды қажет етеді деп пайымдауды. Өкінішке орай, көптеген деректер анық емес. Дұрыс емес информация. Ал екіншіден жоғалып кетті және оны жасаған адамдар өзі репрессияға ұшырап кетті. Сол себептен енді біз ол жерде бұл мәселеден гөрі енді осы халықтың мықтылығын, біз қай жағынан ұтылдық, нені жоғалтып алдық, жаңағы ашаршылықтың кезінде мынау шетінеп кеткен қайтыс болған балалардың жерленген жерлері бар. Мысалы мен өзім тауып отырмын кейбір ауылдарда. Олардың үстіне үйлер түсіп кеткен мысалы қарасақ қазір. Осындай нәрселерді біз қарап белгі қоюымыз керек, жерлерін анықтау керек. Әзірге сол жұмыс біздің уақытымызда. Біз ең кейінгі ұрпақ мүмкін әрмен қарай көре жатар, ол уақыт басқа болар деп менің ойым осы. Жақсы, рахмет. Енді бағана дұрыс айттыңыз, мына тарих философиясы туралы. Осы мәселе 2019 жылы осы карантинге байланысты Раушан Сұлтанова Сартаеваның мерейтойына арналған конференцияда көтерілген болатын. Тарих философиясы бойынша сонда біз айтқан болатынбыз. Бізде бір үлкен қателік, тарихшылардың философиямен хабары жоқ. Философияның тарихпен хабары жоқ көбіне де. Екеуі екі бөлек жүрген. Бағана Гегельді айттыңыз, өте жақсы айттыңыз. Яғни Гегельді екеуі бір тұтас. Сондықтан міндетті түрде тарихқа ол философиялық көзқарас тұрғысынан қарайды. Бізде сол жетпей жатыр. Сол осы бағана айтып отырған мәселелерді қолдана отырып, оларға сүйене отырып тарихшылар ізденісін жүргізетін болса, өте жақсы болар еді. Бірақ енді осы философиялық мәселелерді сіз тізбелегенде мен ойлап отырмын. Бұны кім жүргізеді? Магистранттардың әлі келмейді. Докторанттар бұл тақырыпқа бара қояр ма екен? Қалай ойлайсыздар? Үмбетхан Қуандықұлы, Серік Есентайұлы, сіз қалай ойлайсыз? Бұны кім жүргізу керек? Рұқсат болса, енді мен өзім осы тақырыпқа келген осылай шешім қабылдадым. Себебі біз осы философияны пайдалану арқылы, енді мына Әл-Фараби айтқан ғой, қоғам жақсы қолдану арқылы философияны меңгереді дейді. Шынымен де қарасақ, біз бірінші тарихымыздың тәжірибесін меңгеру арқылы көптеген нәрсені түсінеміз. Кешегі мына алашшыларын айтып отқанда, жаңа ол Әлихан Бөкейхановтар Еуропаның философиясын жақсы білген, өте жақсы білген. Оқыған олар. Және мына шаруашылық өзгеріс деген мақала жазған қазақ газетінде ішінде керемет идеялар бар. Қазіргі біздің қоғамға қажет.
Ауыл шаруашылығына қатысты керемет идеяларды айтып өткен Алихан Бұйхан айтқаны бар. Қазақ табиғатқа сыйынып күн көруді қою керек деген. Яғни ғылым даму керек, технология даму керек деген. Міне осылардың барлығын қарасақ, мен ойлаймын, енді әр ғалым шама шарқынша осы бағытта жұмыс жасай беретін болса, онда біз тарих философиясын қалыптастырамыз. Бізде тарихтың философиясы бар, соны енді бір жүйелеу керек. Соған бірігуіміз керек деп мен өзім ойлаймын. Жақсы. Берік Мұратұлы тағы бір ұсыныс айтыпты, жоба түрінде ұсыну керек деп. Болатын сияқты. Берік Мұратұлы, өздеріңізге ұсынуға болады ғой сіздерге. Ол жерде мысалы, бізде осы қоғамдастықтың бір пайдасы, орталықтардағы, облыстардағы философтардың арасында бір белгілі бір байланыс орнады. Мен соған қуанамын. Кейде мен ойлап қоямын, осы қоғамдастық құрғанды дұрыс болды ма, жоқ болды ма, пайдасы бар ма, жоқ па деп. Бірақ қарап отырсам, иә, бізде мына батыс өңірінің философтары өте белсенді, Шымкент белсенді, Тараз белсенді. Біздің философия институтынан қаншама адамдар қатысып жатыр. Яғни белгілі бір уже қалыптасқан бір нелер, байланыстар бар деп айтуымызға болады. Осы жағынан бізге осы қоғамдастықтың пайдасы зор. Не сөйтіп, мысалы, Берік Мұратұлы, өзіңіз жобасын ұсаңыз, облыстың ғалымдарын бұл жобаға тартуға болады. Әдетте министрлік бұны қолдайды. Яғни жоба тек қана бір аймақты қамтымай, көбірек ауқымын көбірек жаятын болса, бұл әрине өте жақсы деп қабылданады. Сотын шетелдік ғалымдарды тартуға болатын шығар. Бұл идея жақсы деп мен есептеймін, шынында иә, жоба ретінде кейін неге ұсынуға болады. Так, тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Тағы кім не қосады? Нені ала беріңіз демонстрацияны? Так. Так, кімнің қандай идеясы бар екен? Мен бір ауыз қосайын. Серік Есентайұлы Мұратов. Философия орталығының басшысы. Тарихқа деген көзқарас айналып келгенде бұл адамзаттың эволюциясына деген көзқарас қой. Біз қалай ертеден бері әрі қарай дамып келе жатырмыз, нені алуымыз керек, неге онша мән бермеуіміз керек. Шынына келгенде тарихта болған нәрсенің бәрін құнды деп айта беруге болмайды. Жаңылысу, агрессияға берілу, тағы-тағы қырқысу, конфронтация, текетірес көп болды. Олар емес маңызды адамға. Адамға ең маңызды адамды адам ететін, қызмет, соныған қызмет ететін рухани негіздер адамға құнды. Міне, сол құндылықтарды егер тарих байыптай алса, соны алға шығара алса, онда қоғамның болашағы бар. Ал егер оның орнына осыншама соғыс болды, осыншама қанды патшаны улап өлтірді, одан кейін асып өлтірді, ананы тартып алды. Міне, ең негізгі сол айтылатын болса, мына оқып атқан оқушы да, кейінгі студент те, кейінгі айтады ғой, адамзат тек басқа ешнәрсені білмеген екен. Текке қырылысу, бір-бірінен тартып алу, агрессия. Яғни адам деген жалпы конкуренция үшін жаратылған пенде. Осы дүниетанымдық негізді тұғырды өзгерту керек. Тарихқа деген көзқарас қалай болу керек. Жетістіктері қандай адамзаттың істеген? Нендей бір сүйем болса алға қай кезде жылжыды? Немен жылжыды? Қандай тұлға үлес қосты? Қалай қабылдады? Қабылдай алмаған себебі не? Осыны айтқан тарих нағыз тарих. Ал бұрынғы түсініктегі тарихымыз осы уақытқа дейінгі күш патшалығын ғана жырлап келген тарих. Барлық елде бізде ғана емес. Кезге кенгенен сондай. Орыстың тарих туралы кітаптарын алып көріңіз. Шетелдің кезгеген елдің тарихын алып қараңыз. 100 жыл соғыс, 7 жыл соғыс, ана корольдің орны, мына король келді, мына қанды, мына өлтірді, мына патшаны, мына өлтірді. Содан кейін мына тізбектеліп келген тарих осындай. Дұрыс емес. Оны оқыған адамда текке миында бірақ қана түсінік тұрады. Адамзат текке бір-бірімен қырылысып, шағылысып, бір-бірін өлтіріп, төкі таласумен келген. Олай емес. Адамзат арасында өзінің мен екенін түсінуге тырысқан,
şarmaşlık bar eken tırsıkan adamzat. Sonun arkasında biz yer betinde adam degen atkasa elde de tırsılık yesi bop durmuz. Sonduktan tübegeyli yer betinin bär memleketinde özgörü gerek. Oğul için adamzat mindet türde dünya tanımdık birgü ne kadam jasalı gerek. Әзірге неге бөлініп алып, бір-бірін жаманда, бір-бірінен санкция десіп, немесе бір-бірін агрессор деп, екіншіше сені мен танымай, мен сен сөзің маған өтпейді, сен кімсің деп тұрған, біз осындай әлемде өмір сүріп отырмыз. Сондықтан апокалипсис, ақыр заман туралы идея өзінің күшін қай жерде болса да көрсетіп тұр. О, болашағымыз жоқ. Біз қайда барамыз? Біз енді өзімізше ананым армандаймыз, мынаны армандаймыз, адамзат неге тығырыққа бара жатыр. Тупик деген сөздер, ұғымдар көбейіп бара жатыр. Оны түбегейлі өзгертудің ең негізгі жолы адам табиғатпен гармонияда болуға, үйлесімді болуға тырысу керек. Екінші, рух әлемімен үйлесімді болуға тырысу. Ол деген сөз рухани жетілу. Неге Абай, неге Әл-Фараби, неге Конфуций осыны айта бастады? Жай ғана сыпайы айтты олардың айқай-шусыз. Ешқандай реформа, модернизация, анау мынау деген сөз жоқ. Адам болып жетілдеді. Адам жетілсе, екінші адамға, тағы бір 5-6 адамға әсер етеді. Сөйтіп, жаңа толқын кетеді. А ол сол жоқ жерде аштықта болады, қырғында болады, репрессияда болады, бір-бірін жек көру, бір-бірін құртуда болады. Неге совет үкіметінің болашағы жоқ болды? Себебі діннен безген мемлекет не болды? Құрылым. Құдай жоқ онда. А Құдай дегенде ескіше түсінші, ол бір қара күш жоғарыдан жазалаушы деп түсінші, әрине ондай құдайшылдықтың ешқандай пайдасы жоқ. Құдай деген гармония, рухани гармония, үйлесімділік, моральдік, мына үйлесімділік, әдемге деген өзімшілдікті басу айналып келгенде. Бұл әлемдік бір-біріне деген сүйіспеншілік егер дұрыстап қараса, просвещенный егер религия деген мағынасында. Осыны жоғалтқаннан кейін не болды? Сана тазару жолына көшті. Кім қалай әлемді түсінеді, сол әлем дұрыс деп өзінше ойлады. Ешқандай жүйе жоқ. Неге большевизмді жек көреміз? Себебі кімде қолында қару бар, сол ойына келген істейді, мысалы. Барып атпыстай түш адам келеді де, алады да, мынау сен жаусың, халық жаусың дейді де, мысалы, ана жаққа тұрғызып қойып талай адам кетті. Ендіге пара, мен жаңа неге сөз сөйлеп, неге ішкі бірлігі болды? Ал салыстырайық мына көрші жатқан өзбекпен, тәжікпен, түркменмен, біз сияқты қырылған жоқ. Біз сияқты мынай қатты бір-бірін ұстап беру болған жоқ. Оларда өмірге, тіршілікке деген бейімділік әлдеқайда күшті болды. Отырықшылық болды. Күн көру несі азда болса мүмкіндігі болды. Сосын жалпы табиғатында, олардың психологиясында олай бір-біріне ұстап беру этнопсихологиясы қатты өрбіген жоқ біздігі дейді. Бір жаман жері біз өз-өзімізді құтқарып қаламыз деп екінші адамды құрбандыққа салып жіберетін әлде де бар, әлде де. Вот осыдан арылуымыз керек, осыны жөндеуіміз керек, жаңарамыз десек. Жүрміз бір-бірін өсектеп, жамандап сүйіп жүргендер толып жүр. Мәдениеттегі адам сыртынан келеді ғайбаттайды. Үш нәрсе жасауға болмайды, егер рухани жолда жүреміз десек. Жамандама, жазғырма, жазалама. А біздікі жазалауға дейін дайын тұрады, рухани жазалауға. Өйту керек, бүйту керек, оны жұмыстан түсіру керек, басқа жаққа жіберу. Осындай көзқараспен ешқашанда қадам жасау өте қиын. Оның әдемі сөздер, әдемі нелер жасап бергенмен өзгермейді бұл дүние. Сондықтан әлемдегі бар материалдық байыған елдер, өркениетті ел деп, мысалы біз сырттай қызғамыз ғой. Олардың ішінде де былық, дүниетанымдық былық. Себебі мына рухани тазалық өрлеу жоқ. Әлемді көрлеу жоқ. Дағдарыс әлемде. А оны өрлетудің бірақ қана жол бар, рухани жетілу. Ол механизм жұмыс істемей тұр. Міне жағдай осындай. Сондықтан анау тарих, нағыз тарих әлі жазылған жоқ жер бетіндегі. Өзінше алып біз жаңағы тарих философияны жасалмаймыз. Жаңағы Гегельдің айтқан тарих философиясына қарасақ, Гегельде де кемшілік толып жатыр. Себебі ол айтқан, міне мына халықтар төмен, ойлауға ешқандай деңгейі жоқ деген сөзі бар, мысалы шығыс халықтары төмендетіп санаған. Азия, мына біздің көшпенділер, бұлар дәстүрлі қоғам, олар ешқашан да көтере алмайды деген сөзі бар. Мен томның несіне дейін, бетіне дейін айтып бере аламын да, мысалы сосын не болды? Өтуге болмайды. Ол бәрі өзгереді бұл дүниеде. Сатылап бәрі
Adam bu dünyaya gelgenden kiyin onda da ruh da var, onda da oyla onun kabiliyeti var. Sonuçtan jikte biri jogar, biri tömin degen tarih filosofiya kelmeyt nerse. Sonuçtan men aytarım, bizge nagız taza tarihti bayandaw kerek bolsa, mana sona jaksı nerseni izdeyimiz kerek, sona çıkarıp alğa tartuwimiz kerek. Tamaşa küyşi ma Kurmanğazı, onun her küyün kez kelgen ulttun ökülü tıңдай алат, көре алат. Міне, бұл бір сала. Екінші, ғалымы шықты ма, Сәтбаев сияқты ма? От екінші. От осындай тұлғалар көтеру арқылы қалған назар аударуға тиісті емес нәрселердің өзі тарих жоқ қып жібереді, алыста қалады. Геродот сияқты мысалы тарихты жазып баяндап берді ғой. Сол тәсіл кетті осы уақытқа дейін. Ал енді бізге жаңа тәсіл керек, жаңа қатынас керек. Позитивті, оң мағынадағы адамзаттың өмір тәжірибесі, рухани тәжірибесі. Осы менше ойлаймын тарих философиясы болады. Рахмет. Рахмет. Серік аға, мен бір ойын айтсам болады ма? Болады, болады. Әрине, сіздің айтып отырғаныңыз дұрыс. Мен мына Гегельді айтып отырғаным, біз Гегельдің осы шығармашылығының бір үлгісін алуымыз керек. Категорияларды, жаңа біздің мәдениетіміздегі ұғымдарды талдау ма? Енді мына сіз айтып отырған мәселе ол дұрыс. Мына Әлихан Бөкейхановтың ұят жөнінде жазған мақаласы бар. Сонда Әлихан Бөкейханов айтады, ұят мәселесінің қозғалғанына 3000 жыл болды, бірақ адам баласы әлі бір-біріне қиянатын өлтіруін қоймай отыр деп. Енді біздің тарихта шынымен де үлгі көп қой. Философтар бар, дін бар. Осылардың барлығын қарап бір анализ жасаса бүгінгі уақыт соны талап етіп отыр енді. Жаңа айтқан философтар енді ол 18-19 ғасыр, әрине ол 20-шы ғасыр басында мысалы шығысқа Ясперс басқаша қарады. Енді бүгін біз тағы да басқаша қараймыз. Бірақ енді сол адамдар мысалы немістің философтары қоғамының болашағына қызмет етуде қалай тез арада сондай философияны дамытты. Бізде солай жасасақ деген менің бір ой ғой. Я ол ойың жақсы. Бізде көтерілген. Бір ауыз сөз қосайын, жаңағы Сергей Езетайұлы айтып өтті ғой. Соған сол туралы тағы ойын қосайын деп отырмын. Бұл сөз айтқаны бойынша жаңағы сол бізде расында да және соның ішінде мысалы қазақ фильмдер түсіргенде тарих фильмдерді. Яғни Алтын Орда болсын, яғни Мың Бала болсын, тағы басқа. Тек қана соғыс оны көрген не то что шетелдік қауымдар, біздің ұрпақтар ойлайды, қазақтар өмірде түк білмеген екен, ғылым, білім, мәдениет болмаған екен, тек үнемі найза ұстап соғысып жүрген екен ойлайды. Неге мысалға осы мен бұл киносын ретінде бірталай айттым, жаздым да осыны ескере бермейді. Мысалға Бұқар жырау Көкілташ медресесінде оқыған, ол айдалада жүрген бір жырау емес. Мысалға Жәңгір хан 12 тіл білген дейді. Енді парсы, араб, тәжік, орыс деген сияқты бар. Мысалға оны неге айтпасқа? Мысалға медицинада біздің қаншама жетістіктеріміз бар. Мысалы айтқан өзі дәрімен, емен жемдейтін тағысы, тағысын тағы басқан. Сол сияқты бізде ілім, ғылым, білімді айтпайды қазақ фильм түсіргенде тарихи. Тек қана айдалада бір соғысып жүрген. Ол да дұрыс әрине, жауынгерлік заман болды. Бірақ соған қосымша мысалға Әл-Фараби туралы фильм түсірген жоқ, Қорқыт туралы фильм әлде түсірген жоқ мысалға. Соны ескерсе екен деймін. Сондықтан жаңа біздің ұрпақтарымыз санасында да біздің ата-бабаларымыз түк мәдениет, ілім, білім жоқ, тек айдалада бір соғысып жүрген адамдар екен деген ой қалыптасып қалады ғой. Әлихан Бөкейханов. Әлихан Бөкейханов мына Қобыланды батыр жырына қатысты пікір жазған Шәкәрімнің дерегіне қатысты. Сонда Әлихан Бөкейханов айтқаны бар, тарихтың екі түрі болады. Бірінші бұл мынау белгілі бір саясаттың мүддесіне қызмет ететін тарих, екіншісі ұлттың өзінің тарихы деген. Сол ұлттың өзінің тарихының бойында оның бүкіл тіршілігі, болмысы, мәдениеті көрініп тұрады деген. Осы Әлихан Бөкейхановтың жаңа тұжырымын негізге алатын болсақ, мен ойлаймын, осы тарих философиясына үлкен жұмыстар жасайды ғой деп. Өте жақсы. Серік Есентайұлы өте жақсы айтты. Мына жерде адам факторы, ұлттың бірлігі мәселесі, мына қасымыздағы көршілермен салыстыра отырып, өте жақсы айтты деп мен ойлаймын. Ішкі бірлік жоқ бірде бізде. Сіз оның мысалдарын әлгінге дейін кездестіруге болады деп айттыңыз, Серік Есентайұлы, кішкене мәдениетті түрде.
бул кездесип отур деп айткандан көрө кадимге кадам баскан сайын кездестирип отурабыз го. Әлі де бар емес, одан сайын күшейіп отырған сияқты. Осы бізді құртып отырған осы нәрсе, осы туралы талай айтамыз. Оны өзіміздің жұмысымызда, жұмыстан да байқауға болады. Осы ішкі бізге бірлік жетпей жатады. Өзіндік сана. Бәрімізге ойлануымыз керек, ойлану керек. Сол сосын Сергей Сентаевич жақсы айтты. Тарихты бізде жалаң цифрлар, сандар арқылы ғана баяндайды. Мысалы, 1941 жылы соғыс басталды. Мынандай мынандай қатысты, 45 жылы аяқталды. Осыншама адам қайтыс болды деген сияқты. Соның өзіне әлі бізде философиялық талдау жетпей жатыр. Сондықтан осы ашаршылық сияқты мәселелерді философиялық тұрғыдан талдау әлі бұл тың тақырып қой, қарастырылмаған тақырып. Сондықтан бұл бізге бір жақсы ой тастайтын, жақсы идея беретін тақырып деп айтуымызға болады. Осы жағына алғанда біздің бүгінгі жиынымыздың бір пайдасы осы. Кейде ойлап жатамыз ғой, осы қоғамдастықтан бізге пайда бар ма, жоқ па? Пайда дегенде әлгі материалдық пайда емес, оның ешқандай пайдасы жоқ. Даже платформамызда бізге кім беріп отыр алғыда? Денис Анатольевич Качеев, ол кісіге рахмет. Әйтпесе 40 минуттан сайын кіріп нетіп отыратын едік. Мүмкін келесі жылы бұл мәселені шешетін шығармыз. Осы Zoom платформасын сатып аларымыз деген сияқты менің өзімнің жоспарларым бар. Мүмкін мүшелік жарына тағайындармыз деген сияқты. Қалай болады? Енді қоғамдастықты сақтап қалсақ әрине. Ал керек емес деген идея ұсыныс болатын болса, оны жаба саламыз. Бірақ осы қазақ философтарын біріктіруге қажет ұйым сияқты менің ойымша қоғамдастық дегеніміз. Қаншама жиын өткізіп жатырмыз, қаншама өзімізге пайдалы ойлар, идеялар алып жатырмыз деп. Так, жақсы, кім ары қарай? Тағы қандай, кімде сұрақ бар екен? Талдап бола келдік қой деймін де. Бүгінгі Үмбетхан Қуандықұлына көп-көп рахмет. Өзіңізге де бір, иә. Мен өзімнің ойымды айтайын, алғысым деп айтуға болады. Құрметті Гүлжейхан Жұмабайқызы, құрметті әріптестер, Серік аға, рахмет әрине. Осындай енді бұл қазақ философиясын қауымдастығы бізге қажет. Қазір енді уақыт бола бермейді. Осы сіздерді біз енді осы өңірде, Ақтөбе өңірінде көп үміт күтеміз сіздерден. Сіздердің еңбектеріңізді студент кезден біз оқып келеміз, бағалаймыз, біздің ұстаздарымыз да бағалайды. Енді осындай байланыс керек. Бүгінгі алаң осындай үлкен бір ойымды білдіруге, сіздерден жақсы ұсыныстар алуға мүмкіндік болай қарасақ. Соған мен рахмет айтам. Шынымен де қарасақ, енді мен мынау ассамблеяда жұмыс жасаймын. Сонда енді үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Сонда мынау Европадан, Польшадан, Германиядан кешегі депортациялаған кездегі қайтыс болған кісілерге белгі қойып, үлкен тарих зерттеп жатыр қазір. Ал енді бізде өкінішке орай енді шамал адамдарымыз бар, үлкен ғалымдарымыз, тарихшылар бар, әдебиетшілер бар, бірақ кейінгі буында бір қызығушылық азайып баратыр. Сол себептен бұл тақырыпты енді философтар да көмектесу керек, үлес қосу керек. Осы кезеңде біз зерттемесек, кейінгі уақытта Әлихан Бөкейханов айтқаны бар ғой, ертең ұрпақ бізді қарғамай ма деп. Шынымен де қарасақ, бізден кейін ұрпақ келеді, олар қарайды, не зерттеді, не қалды деген сияқты. Соған бүгінгі сіздің жасап отқаныңыз, сіздердің жасап отқан осы мүмкіндіктеріңіз бұл үлкен тарих үшін мен өзім мүмкіндік деп есептеймін. Сіздерге денсаулық тілеймін, амандық тілеймін. Әлі сіздердің алдарыңызда зерттейтін нәрселер көп. Соны қанаттарыңыз талмай зерттей беріңіздер, біз соны қолдаймыз. Рахмет. Жақсы, рахмет. Так, онда бағанағы айтқан идеямыз дұрыс сияқты, шындығында осы тақырыпты кімге ұсынуға болады? Докторанттар ала қоймайтын сияқты бұл тақырыпты менің ойымша. Олар игере алмайды просто. Қазіргі докторанттар отырмайды ғой баяғы біз құсап неде кітапханада деп деген сияқты. Олар сол интернеттен жұмыс жасап жүріп сөйтіп бірдеңе етіп қорғай салады. Сондықтан жоба ретінде ойластырсақ бұл мәселені жақсы болатын сияқты. Болашақта
Мен көрдіңіз бе, тағы бір тақырыптың несі мағынасы ашылды. Яғни біз үшін тың тақырыптардың бірі. Соны әрі қарай жалғастыруымыз керек деп мен ойлаймын. Енді жазғы демалыстың алдында тағы бір рет кездесерміз мүмкін осы маусым айында. Мен негізі Мұрат Мұхтар ұлымен сөйлескем, ол кісі маусым айында Алматыға келем деген, қазір шетелде жүр екен. Енді ол кісімен кездесіп жатсақ, өте жақсы болар еді. Мен мына таңшылдық тақырыбын былдыр бастадық қой, екі рет талқыладық. Соған тағы бір қайтадан оралғым келген. Сосын ол кісіні тіпті тек қана таңшылдық емес, басқа тақырыптар бойынша тыңдасақ, біз үшін өте пайдалы болады ғой деп ойлаймын. Ал ол кісіні де елде біз сияқты күтіп жүрген адамдар көп шығар. Қол тимей жатса, онда жалпы мына келесі жылғы жұмысымызды тақылап алсақ, мына философия пәнін оқыту бойынша жаңа тақырыптарды қалай ашамыз, қандай мәселелерді негізгі тақырып ретінде қарастыруымыз керек деген сияқты, мына облыс философтарының бәрін мазалап жүрген тақырыптар, сол бойынша көбірек тақылауымыз керек. Сосын бүгін Ресей философиялық конгресінің екінші күні, мен сілтеме жіберіп отырмын, бірақ қатысып жатқан адамды көрмедім. Бұл жерде әрине әртүрлі пікірлер туындауы мүмкін, бірақ жақсы болсын, жаман болсын, міндетті түрде халықаралық байланыстарды дамытуымыз керек деп мен ойлаймын. Көрдіңіздер ме, қаншама секция бар, қаншама дөңгелек үстел бар, қаншама симпозиум бар бір ғана конгрестің ішінде. Материалдары жарық көрді. Өзіміздің мақаламызды кәдімгі әрең деп әлгі таптық, өте көп берілген мақалалар. Облыстар бойынша қаншама жұмыстар атқарып жатыр. Мен өзім бүгінгі этика секциясына қатысып, кеше ашылуына да қатыстым. Садовничидің өзі сөйледі. Ол кісінің енді осы ылғида философиялық конгресте ашылғанда ол кісі сөйлейді. Осы 2010 жылғы сөйлеген сөзі мен кішкене кітапша түрінде, мына жерде кітапханамда бар, анда-санда қайта-қайта оқып қоям. Кешегіде сөйлегені де өте мықты болды. Смирнов сөйледі, көптеген баяндамалар тыңдалды. Осындай нәрселерге көбірек қатыссақ деген пікір бар. Бүгін енді өзім мына қазақтың құндылықтары бойынша баяндама жасадым. Қызығып, бүгін даже уже почтама келіп жатыр. Қазақ философиясын біз білмейтін едік, біз үшін бұл деген бір жаңа бір нәрсе болды деп айтып жатыр. Оларға да мен айттым. Поштамыз біріміздің бар осы секцияға қатысқан, жалпы конгреске қатысқан адамдардың байланыста болайық, бірге әрі қарай дамытайық деп. Олар кішкене қиындықтар көріп жатыр, айтып жатыр мысалы, сіздер сияқты халықаралық жобаларға біз уже қатыса алмаймыз, оларға уже санкция қойылған деген сияқты. Сосын мен өз кезегімде айттым, өзіміздің жобаларға мүмкін сіздерді шақырармыз, әрі қарай байланыстарымызды жалғастырармыз деп. Айтқым келгені, әсіресе мына облыстың философтары өз қазанында өзі қайнай бермей, осындай байланыстарға үнемі шығып отыруымыз керек. Соның бір жақсы түрі, жолы, формасы деп айтуға болады. Өзіміздің қоғамдастық, сондықтан енді мүмкіндігінше қоғамдастықтың жұмысын мен әлім келгенше, денсаулығым жеткенше деген сияқты жалғастыра беруге тырысам. Ал сондықтан жағдайының онша болмай жүргеніне қарамастан, осы қоғамдастық әрі қарай жұмыс жасаса деген ой бар. Жақсы, әріптестер, бәріңізге көп-көп рахмет. Әдеттегідей видеосын орналастырып қоятын боламын. Сосын сұрақтар түсіп жатыр, біз осы қоғамдастыққа жұмысымызда есеп, жылдық есепте қалай көрсетсек деп. Ана сілте мен жібердім ғой, соны көрсетсеңдер бәрі тұр сол жерде. Жазбаша түрде мен әдетте жазып шығамын, сосын нені видео жазбаны сол жерге орналастырып қоямын. Сондықтан бізде ешқандай жағынан проблема жоқ деп айтуға болады. Бір чаттың өзінде де әртүрлі пікір алысып жатамыз. Кімнің немен айналысып жатқаны, кімнің қалай өмір сүріп жатқаны да осының бәрі чаттағы пікір алмасу арқылы байқалып отыр деп айтсақ болады. Сондықтан амандық болсын ең бастысы, денім сау болсын, денсаулық керек ең бірінші адам өмір сүру үшін. Әрі қарай осы
жұмысымызды жалғастыра берейік. Биыл жастар көп қосылды. Мен өзім оған қуаныштымын, себебі біз енді бірталай жасқа бәрімізге кеп қалдық қой. Сергей Синдайч, тағы басқа осы жерде жас үлкен адамдар. Ал жастар қосылып жатыр. Бұл өте жақсы. Русланды көріп отырмын. Беруер, Глеб Алдиева өте белсенді. Оғайда жақсы қатысып отырады. Ал Бағила Лесовна, енді Гүржан Хусаинова, өте қуаныштымын мен. Эльмира Қуандықова. Әрғарай осы Реже Оразбайұлы, Сергей Сентайұлы, Жұман Дүйсебайұлы, осылардың біздің буын ғой, Баян Арынғазиева болсын, бәрі біздің буынға жатады. А сіздер, Үмбетхан, Өмірбек Қадырханұлы бар, сіздер уже бізден кейінгі буынға жатасыздар, осы істерді әрғарай жалғастырып кететін сіздер. Шолпан Айдаралиевна отыр, өте тоже белсенді қазақ философиясына жаны ашитын адамдардың бірі деп айтсақ болады. Бану отыр, өзіміздің жас докторантымыз, болашағынан үміт күтетін ғалымдардың бірі. Мен әрі қарай осылай бәрін жалғастырып кетсек, өте бір жақсы іс болады деп айтыр. Мына болашақ ұрпақтың алдында ұялмайтындай бір қорытындыларға келеміз деп мен ойлаймын. Берік Мұратұлы өте жақсы өзінің идеяларын айтып отырады. Дина Дүйсебайқызы да ылғида белсенді қатысып отырады. Сондықтан бәріңізге көп көп рахмет. Өзіміздің санымыз көбейе берсін, ісіміз жалғаса берсін. Тек қана сан жағынан көбеймей, осы жақсы бір істерімізбен көрінейік деген тілек айтқым келеді. Сол бәріңізге көп көп рахмет. Тағы ой қосам деген адам болса. Сергей Сентайович, бірдің айтқымыз келді ме? Микрофон дейсіз бе? Иә, микрофоныңыз. Микрофоныңыз қосылмай тұр. Мен кеше ғана Қырғызстанда екі күн конференцияға қатысып келгем. Тоқаев Қасым-Жомарт Кемелұлы Қырғызстанға келуіне байланысты. Арабаев университеті бір үлкен бір конференция өткізді. Олар негізінен қазақ-қырғыз философиясына арнады. Осы философтар негізінен жиналды. Ұлттық философия, этнофилософия деген ұғымдардың төңірегінде әңгімелер болды. Олар да қатты қызығады, қатты бізге байланысқа шыққысы келеді, келесі жолы бізге келгісі келеді. Мысалы, бізде ұсындық, енді осындай платформа құрайық, түркі елдерінің философтары бір-біріне жақындай түссін. Бастау осы екі елден бастайық, қырғыз бен қазақтан өте жақынбыз. Олар айтып, бізде көшпенді халық болдық, бізде вертикалды көшпенділік болса, сіздердікі меридиандық көшпенділік дейді. Мен айтам, дұрыс айтасыз, бізде жандай сіздер сияқты бәрі тау емес, бізде кең дала, сарыарқамыз бар. Сондықтан енді біздің өзгешелігіміз сол болғаны, ұқсас нәрсеміз көп дейді. Олардың ішінде бір маман айтады. Ресей патшасы бізді бөліп-бөліп тастағанға дейін 19-шы ғасырдың аяғында екі тілдің қырғыз бен қазақтың арасында айырмашылық 4% болған екен дейді. 4% сөздердің лексикондық тұрғыда. Қазір кейін мынау аралық бөлініп-бөлінудің арқасында қазір 30%-ке жетті. Біраз сөздерін кейде түсінбейміз, олар бізді түсінбей қалады да, мынау не сөз деп сұрап алып, бірақ жалпы түсінеміз дейді, бірақ сонда да айырмашылық деп ұлғайтып жіберді кеңес үкіметінің кезінде, бөліп-бөліп тастау керек болды дейді да. Міне сондықтан соны жойып жақындасақ деген рухани өздеріне былай жақындық іздеп отыр. Оларды түсінуге болады, себебі ар жағында Өзбекстан бар, онша Қырғызстанға деген көзқарасы ондай тең санамайтын, ана Тәжікстан ауық-ауық тиісіп қоятын мысалы жер біздікі деп құнарлы жерлерін алып. Сосын енді кім дос? Біз ғана дос негізінен. Жалпы кез келген елге дос керек қой. Сондықтан бізге де достар керек, себебі жау іздеудің қарай жоқ бұл дүниеде. Сондықтан осы қадамына бізде толық қосылдық, бізбен аралық қатынас көбейсін. Болашақта бірігіп әртүрлі жиындар өткізейік дейді. Қалай өзі біздің мәдениет Қырғызстанда насихатталама, әлде сіздер алыс ұстайсыздар ма? Қалай насихатталмайды деймін да,
Bärlik oblysta Şıngıs Aytmatovtun pesalary koyulat. Biz sizlerden estrada ölenderiňizdiň bärin biziň aýçylar aýtat şetmende. O hiç kanday bir jatsınuw degen jok. Açyzdene degen. Aýta özüne tartat diýip goý, mümkinlik bolsa. Sonra oýlamaňyzlar bir näçe bir stereotipti gatnaş bar diýip oýlamaňyzlar desem, ja soğan riza bolup jatyr. Sondan biz tek gana Moskwa emes, Moskwa Belarus emes, mana osu türkü alemimen de, özbekler men, türkmen, tajik men de tipten Azerbaycan men de jakın boluğa tırsuumuz kerek. Sebebi mentalitet öte jakın. Olar her kaysı, misal Azerbaycan men tajikler 3 tomdan Azerbaycan filosofiyasının tarihin tajik filosofiyasının tarihin jazıp tutadı. Biz endi aytdık, biz ana 20 tomdyk medeni muradan bar kitabımız, 5 tomdyk kazak filosofiyasının tarihi bar. Bırak degenmen orys tilinde sonda kemi 3-4 tomdyk tarih kerek et dedim da. Bizde Tekke Segizbaev ağamızdın jazganı bar, Orazaman Galiyev. Tağı da birneşe kitaplar bar orys tilinde mesela. Bırak ol azdyk etip tur dedim. Sizlerge jetuu üçin başka elderge. Sondan osı bağıtta eger jumıs isteytin bizdiñ mamandar bolsa şetilge, ağılışın tülüne audarılatınday mümkündük bolsa, menşe kuva-kup bolar edi. Bizdiñ ja tarih filosofiyamızda, mädeniyet filosofiyamızda, adam, koğam filosofiyasında elimge şuğu gerek. Äzirge bizdiñ bär orientirimiz Skopska ilinu, sol arkılı öz-özümüzde korgap kalu, osunda jüye bolup ketti, bir baylaulu basbak sıyaqtı bolup jürmiz, ja. Aşın mende şınay, ruhani, aşılu jetispey jatır. Kanagattanbay kede adam oyu, bırak degenmen turup kalsa ja su buzulup ketet deydi. Su ağıp jatuu kerek. Sol sıyaqtı bizge osı ağın su bolu üçin şığarmaçılık bizde belsendilik kerek. Bugün mana Ümmetkan sıyaqtı jaqsı azamatımız mana Aktöbeden kanday söyleyip tur, erkin söyleydi, oylu, dälilde söyleydi. Osında jigitter, kızlarımız bolsa her jiyin sayın özü belsendigin tanısa deyim. Sol tilegim. Рахмет. Рахмет, Еркешентай. Мынау бір керемет мәлімет екен. Қырғыздармен бірге барып, пікірлесіп келгендеріңіз. Әрине, біз олармен ынтымақтастық жасауға, байланыс орнатуға әрқашан дайынбыз. Олар бар ғой, осыдан 3-4 жыл бұрын бір осындай одақ құрған түркі елдерінің философиясы деп. Ұйымдастыру комитетін құрған. Соған кіргенмін мен бір неге осы неге корпоратив почтаға бір шақыру келді де, осы сіз шақырайық деп айтып қосыласыз ба деп. Сонымен тым-тырыс болып қалды одан кейін. Бір пандемияның алдында оған бір жыл бұрын ғой деймін. Сондықтан әрине сіздің айтқаныңыз дұрыс, біз ана басқа елдермен байланыс жасағаннан гөрі өзімізге жақын елдермен байланысты күшейтуіміз керек. Соның ішінде қырғыздармен да. Кішкене былай арам суып кеткен уақыттарда болды ғой. Банағы мәліметтің өзі мен үшін мысалы таңсық, бұрын айырмашылық 4% болса, о кеңестер заманында 30%-ға жетті деген. Ал шындығында даже мына түркі еліне барғанда конференцияларда аударудың керек жоқ шығар, біріңізді түсінесіздер ғой дейді. Мысалы мен өз басым түркше баяндамаларына кішкене түсінбеймін, біз алшақтап кеткенбіз уже. Да? Ал сондықтан банағы ойларыңыз өте дұрыс, бірге конференциялар өткізейік, олардың белгілі деген философтарын өзіміздің жиындарға шақырайық. Мысалы, Урманбетова мен жақсы біз хат алысып тұрдық кезінде, ол кісінің ойлары өте тамаша, мына Фейсбукта кездестіріп қаламын мен. Сол сияқты өзіміздің ана сіз бірге оқыған, мен бірге оқыған философтарымыз бар да. Анвар Боғазов жақсы философ болып қалыптасты. Сіздерден де ана кімет Алмас, солар Иә, сол жақсы философтар ғой. Соларды шақыруымыз керек, байланыс орнатуымыз керек, бірге жиын өткізуіміз керек. Тиіп тұрған жер ғой былай қарағанда. Сондықтан осы байланыстарды одан әрі не, олар да біз сияқты еркін, мысалы, басқа елдер кішкене жалтақтап қалуы мүмкін. Басқа мына өзіміздің Азия мемлекетіндегі көршілерді атын айтпай қояйын. Бірақ қырғыздар бұл жағынан еркін. Олар әрқашан да дайын. Және Казгудың филиалын ашты ол жақта. Енді байланысымыз одан сайын күшейе беретін болады. Сондықтан осындай байланыстарды әрі қарай дамытуымыз керек. Идеяңыз, бізбен бөліскен мәліметіңіз өте жақсы.
арай байланысты дамыта беруimiz керек. Кішкене үзіңкілер үзіліп қалды ғой мына пандемияға байланысты. Арай жалғастыруымыз керек. Әзербайжандарға шығуымыз керек. Олар көп нәрсе жасап жатыр мысалы. Так. Енді онда енді пікір қосатын адам болмаса, бәріңізге көп-көп рахмет деп Үмбетхан Қуандықұлы сізге шындығында жақсы баяндама болды. Көп-көп рахмет. Біздің ұсынысымызды бірден қабыл алып, нетпей, кейін қалай болады деп тырғақтатпай бірден келісім бердіңіз. Мен осындай облыстағы философтарды біз көбірек тыңдауымыз керек. Уже белгілі бір картина бізде қалыптасып қалды. Біз уже білеміз. Ақтөбеде Үмбетхан бар да. Енді Есболдың бізге қол тимей жатқан шығар. Ақтөбеге қайтадан оралды ғой. Жұмысы көп оның. Атырауда Өмірбек бар, Азамат бар, біздің философтар, Шымкентте Мирхан бар, Таразда Дина Дүйсебайқызы мен Режеп Баярсып бар деп жақсы-жақсы баяндамалар жасауға дайын. Бағила бар, Эльмира бар деген сияқты. Осылайша әрі қарай байланысты жалғастыра берейік. Руслан дайын отыр деп мен ойлаймын. Мақсат Мұсабеков өте жақсы қатысады. Меруерт Левальдиева. Ал енді мына Берік Мұратұлы бізге бір баяндама жасап беруге ол міндетті деп мен ойлаймын. Міндетті түрде ол кісі қай тақырып болмасын кезген тақырыптар бойынша жақсы баяндама жасап беруге бізге дайын. Берік Мұратұлына осындай бір болашақта тапсырма беретін шығармыз деп ойлауға болады. Өзің кешегі чатта тақылаған жалақы мәселесін шешіп алса, ол кезде бар ғой, ол енді Казгудың бұл жерде ешқандай кінәсі жоқ. Мен тағы да айта кетейін, ана жерді түсіндірген сияқты болып айттым. Сіз не мысалы профессор, доктор болса 500 мың алып жүрміз ғой. Ал ететін жасыратын ештеңесі жоқ, да? Ал енді профессордың ол 200 бірдеңе алуы ол тек қана неге байланысты? Кезінде оформить етіп қалмағандықтан банағы доцент деген, профессор деген Казгуге бұл жағынан біздің өкпеміз жоқ. Ешқандай өкпеміз жоқ. Жақсы көтерді. Ал 500 мың зарплата профессор үшін тым тәуір зарплата ғой былай қарағанда. Әйтеуір әлгі мен мәз болсам біреу айтады ғой. Сіз ойлансаңызшы, неше жасқа келгенде осы зарплатаға жетіп жатты деп. Мен айтам, ой неше жас болса да, әйтеуір үкімет тарапынан бізге бұл өзіміздің университет тарапынан өте жақсы не поддержка деп мен ойлаймын. Сергей Сентайұлы вот философия институты да жақсы-жақсы көтерді жалақыны, да? Енді әрі қарай жұмыс жасауымыз керек, сол жалақыны ақтау керек. Мен кешегі айтқан ойым, ана кафедра меңгерушісі ретінде өзім бұл мәселені білдім ғой, сондықтан көбірек жұмыс жасауымыз керек. Біз басқалардан көп талап етеміз де, бірақ жұмыс жағына келгенде кішкене шалым болып қаламыз. Енді бүгінгі дайын неге жиынға 100 адамның 23-ші ғана қатысып отыр ғой былай қарап отырғанда. Енді басқа не айтуға болады? Осындай жағдайларды көргенде мен ойлап қалам. Бізге осы қоғамдастық керек пе екен, жоқ па екен деп. Басқа уақытымызды бұған нетіп деген сияқты. Жойып деген сияқты. Бірақ енді мына облыстың жағдайын ойласақ, әрине керек деп мен ойлаймын. Әрине керек. Әрі қарай жалғастыруға тырысамыз. Солай. Әріптестер, жақсы сау болыңыздар. Бүгін жақсы тақыла болды. Иә, жақсы тақыла болды. Барлығына сізге де көп-көп рахмет. Денсаулығыңыз мықты болсын. Рахмет, рахмет айтқаныңыз келсін. Рахмет. Рахмет. Аман болайық, сау болыңыздар. Аяқтаймыз. Рахмет, әріптестер. Рахмет Гүлжахан Жұмабаевна. Рахмет. Қуатты болыңыздар. Гүлжахан Жұмабаевна, үлкен рахмет. Өте керемет өтті. Ақпараттарыңыз үшін. Баяндамашының ақпараты Ақтөбе облысы бойынша өткен өте маңызды мәліметтеріңіз үшін рахмет. Көп ой салдық. Я менің де қуанғаным сол болды. Мына көп облыстар бойынша мәлімет жоқ, а ақтөбеліктер уже жинақтап алыпты. Көрдіңдер ме қандай жақсы болды? Тамаша екен. Рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Болдым. Сау болыңыздар. Болды ма?